Өркен өзі мен үнемі сұхбат басталмай жатып адамдардан сұрап алам. Сізді қалай атағаным дұрыс деп. Өйткені баяғыда Баян Есентаев еді ол кезде. Осы кісіге мен осы бір түсірілім барысында ғой. Баян апай деп қап, я тебе не апай деп кәдімгі мені жерден алып жерге сақын өзі ол кісі. Содан кейін мен өзі анықтап алатын болдым, сізге қалай мәміле жасағаным дұрыс деп. Сізді де Өркен мырза деймін бе, әлде қатарымыз ғой енді, Өркен дей берейін бе, сізге қалай ыңғайлы өзі? Бұрын маңызды болатын осылай бір титул берген, атақ берген деген. Қазір енді егер блогер емес, саяхатшы деп емес, медиа маман деп таныстырса, мен дәл маған келген бір титрді ойлаймын, яғни лауазым дейміз бе, қалай сақ, регалий дейді орысша айтқан кезде. Медиа маман, оның ішіне лекторлығым да кіреді, блогерлігім де кіреді, саяхатшылығым да кіреді. Ну, қысқасы бәрін қамтиды деп ойлаймын. Бүгінгі әңгімеден түйген қандай да бір ой немесе инсайт болса, соны кім жақсылап жеткізіп комментарий жазса, білемін, өзінің форматында, соған мен атымнан сыйлық болсын. Ну, бір 25-30 мың теңгенің көлемінде. Келістік. Адам өз таңдасын. Ат демекші өз бір, сіздің бір Өркен Кенжебек екеніңізді өзіңіз бір пост қылып жазып едіңіз ғой. 18-ге толғанда бірақ білдім дедіңіз бе? Бір алдын бір Жансерік Молдабек едім дедіңіз бе? Бір сонда ол не қисса осы? 19-гасы. Енді ол білмеймін, енді оның телевидение, YouTube-қа айтылу және оны жұрт жалпы білуі керек ақпаратты білмеймін, бірақ енді бір қатты жұмбақтайтын ешнесі жоқ. Мен әке-шешем ажырасқаннан кейін бір жаста 86-шы жылы нағашым қолында өскенмін. Сонда нағашыларым енді советтік түсініктегі адамдар ол кезде енді жаңа Өркен және Кенжебек Дарханұлы дегенде атымды енді алғашында жаңағы ажырасқаннан кейінгі шок қой, енді жек көріп әлде атағысы келмей Өркен деп атағысы келмей сөйтіп Жансерік Молдабеков деп нағашыларым фамилиясын берген. Тіпті біраз уақытқа шейін мен әкемнің аты дәптерлерде енді Әсемұлы деп жазылып жүріпті. Әсемұлы деген, Әсем деген менің мамамның әкесі, яғни мен сонда мамаммен бірге тұрып тұрмын ба, қалай болып кетті өзі. Мысалы әкем, мамамны да өзімді де әкем бір адам сияқты, и оған мән бермейтінмін. Кейін 9-шы сынып басталар кезде, бір тамыздың соңы 3 күн қалған кезде мамам келіп айтты, сен негізі аты жөнің метіркеде Өркен Дарханұлы Кенжебек, осыған дайындала бер, өйткені 9-шы сыныпта қызыл куәлік аласың, оған енді куәлікпен жазу керек, қысқасы деп. Сонымен мен әлі есімде бір 2-3 күн ба жылағанмын енді. 3 күн деп қоямын кейбір жерде, 3 күн болып кетті енді, өз адам өз өтірігін өзі сеніп қалады деген секілді, өзім айтып шамамен жарайды 3 күндей жылап енді бір ішімде Жансерік қайтыс болып Өркен туатын секілді, енді 3 күннен кейін өлесің деген секілді. Неге жыладыңыз сонда нақты? Енді Жансерік деген үйреніп қалған ғой мен. Жансерік сіз қалай өмір сүремін мен, Жансерік сіз қалай Өркен деген ат, өмірі мен ешкім Өркен деп атамаған, қалай ол бір сәтте Өркен болып кетесің, фамилиям бір сәтте Кенжебек болып кетеді мысалы Молдабековтен. Оңай болған жоқ енді ол кезде. Жаңағы қазір психологтардың керемет сөзі бар, детский травма, ойбай, вот нағыз детский травма мен сол кезде алдым деп ойлаймын. Үш күн жылап өлетін болдым деген секілді. Кейін енді үйреніп кеттім. Қазір енді ауылда, мен енді 19-гастан кейін қалаға кеттім, демек ауылда білетін адамдар мені Жансерік деп атайды әлі күнге шейін. Мұғалімдерім өткенде ғана көрдім, аста мысалы бастауыш сыныпта берген, болмаса достарым әлі күнге шейін Жансерік дейді. Ой Жансерік, Жансерік, келесі жыл 20 жылдығымыз ғой мысалы мектеп бітіргеніміз. Ал қалай мені былай 2000 жылдан бері білетіндер, яғни 9-шы сыныптан бері, колледжден бері білетіндер, олар әрине Өркен деп біледі. Сондықтан бұл жерде бір тағдырдың жазуы деп па, тағдырдың тәлкегі. Енді адамның аты өзгеруіне байланысты тағдыр өзгереді деп айтылады ғой енді. Білмеймін, исламда бар ма жоқ па, бірақ мүмкін өз атыма атағаны заңды азан шығарып қойған атыма келгенімде бір жағынан дұрыс болған шығар. Тағдырдың жазуымен бір линияда болғаным. Мынау басқа бір ғылымдардан мысалы дежавю деген құбылысты солай түсіндіреді ғой. Мысалы сен қандай да бір жерде бұрын болған секілдісің, қандай да бір тамақты бұрын жеген секілді, ол демек тағдырындағы пешенеңе жазылған жазуды бір касание дейді ғой, бір міне бір түйісіп қалған сәттер деп айтылады бір ғылымдарда. Маған почему то осы тұжырым қате болса да ұнайды да. Яғни мүмкін Алла тағаланың берген тағдырына жаңа шынымен де сол жолмен жүріп келе жатқан шығармын дегенді сенімділік дейміз ба осы. Орысша маған ұнайды. Жақсы, енді детский травмаңызға әлі қайтып оралып соғамыз, кофе ішіп отырыңыз. Енді жаңағы мырза дейік па, Дарханұлы дейік па деп бір сәрі сұрап жатқанының бір себебі, қазір енді сізді ел таниды, елдің алдына шығып жүрсіз, бір қазақша айтқанда бір жұртқа ақыл айтып жүрсіз ғой енді.
елдің назары, елдің құрметі, елдің қошеметі жалпы адамды өзгертеді деп ойлаймын мен. Ол анық нәрсе деп ойлаймын. Жалпы өзіңіздің өзгергеніңізді бір сезесіз бе? Әрине сезем. Ол енді сезем деген кезде бір қошеметтен де емес, қалай түсінсем болады. Мысалы мен жалпы о бастан енді отбасына жалғыз бала болғаннан кейін біраз уақытқа шейін эгоист болып өстім. Яғни аса көп сөйлемеймін. Негіз мен әңгімешіл адам емеспін. Кейбір адамдар болады ғой бір. Біреу бір секунд сөйлемей қалса, өз әңгіме ойлап тауып, болмаса айналасын қыран топан күлкі. Мен маған әңгіме ол энергия. Энергиямды сақтаймын да. Мысалы мен үйдегі лақабатым, мамам қойған атым қарамақау. Үндемеймін. Егер сұрақ қоймаса, өзім ағымнан жарылып бір өтті сирек бір жылына 2-3 сәт болуы мүмкін да. Бірақ мына дебат 8 жыл ойнаған, одан кейін 13 жыл журналистика, там блогерлігіміз бар. Өзімізді қолдан өзгертуге тура келді. Және қазір мінезім өзгергенін байқаймын, бірақ амалсыздан да ойлаймын. Мысалы, қазір жаңа өзіңіз айтпақшы енді жұрт таниды бір нәрсе деген секілді жарайды, бір кішкене бөлігі таныған өзінде. Мысалы, 100 күніге адам жазады, соның бір 20-30-ы, 40-ы жарайды кейде. Сізбен кездесейікші, батаңызды алайық, тұсау кесейік, құдай жаңа ақыл сұрайық деп ек, бір керемет идея бар, соны талқылайық деген секілді. Мен мысалы, осы соңғы 2-3 жыл болды, енді бәріне қатал түрде жоқ деп жауап беріп жүрмін да. Өйткені мүмкін емес, ана халықтың сен өзіңнің оқырманының талабын қанағаттандыру мүмкін емес. Мұны өркенге бөлініп кету керек та. Онда бала шағаң қалады, ұйқың қалады, тамағың қалады деген секілді қысқасы. Сондықтан да мүмкін қатқылдау болған шығармын. Яғни басқа адамдар үшін мүмкін бұл дұрыс шығар. Жоқ деп айтуды үйрендім осы соңғы 2 жылда. 3 жылда жарайды. Сәл қатқылдау болды мінезім. Мүмкін өзім ойымша білем, шын айтатын болсам. Мүмкін мені бұрыннан танитын адамдар осыны байқайтын шығар. Мүмкін маған осыны айтамайтын шығар. Ал нақты нені өзгерттіңіз бір? Өзгерттім дейтін нәрселер бар ма? Өзгерттім. Мінезден бөлек. Көп нәрсе өзгерді. Енді ол бұл жерден Құдай сақтасын, асылық қылып, жаңа Құдай өметші, барлығына ақылыммен жеттім, Құдай күн-түні ұйықтамай біліммен жеттім деп. Ондайдан Құдай сақтасын, Алла Тағаланың бергені, әйтпесе 9 сыныпқа шейін мен болды енді өмір бақи қойшы боламын деп соған көніп, жылап-жылап көзім жас таусылып, былайша айтқанда әбден тағдырыма көндіккен, кәдімгі қойшы бала болатынмын. Мысалы, бір аптада бір 9 сынып қойған, қызыл бар алатын кезіміз, бір аптада мен 4 күн қой бағатынмын. Қой көзектің жиілеп кеткені соншалық енді. Бада кетіп қалған, біздің үй ғанаған. Протестке бір 4 үй ма бір айналып келе береді. Болды же, болды, мен қойшымын деп жаңағы. Кейін әйтеуір мындағашымын жаңағы көмегімен әйтеуір Таразға кетіп, басқа Алматыға кетіп, Астанаға кетіп дегенсе келді. Енді өзгерген дүние менің ойымша, енді қазір жиі керемет айтып жүрген сөз бар ғой, жеке бренд дейміз ғой. Бұл өз өзіңді қолға алу, өзінің репутацияна жұмыс істеу, өзінің имиджіңді өзің жасау. Жалпы осы тақырыпты біз өзі 8-9 жыл бойы Қазақстанда берген жалғыз тренерлердің бірі болдық. Яков Федоров досымыз екеуміз. Яғни әлеуметтік желіде өзінің тұлғаңды өзің жасау. Қазір терминмен айтсақ, селф-брендинг дейді. Енді жаңағы әлеуметтік желіні әдемі жүргізу, нені жазу керек, нені жазу керек, қандай фотоны салу керек, қандай фотоны салмау керек дегеннен бастап, саған жұрт ынтығатын бір образды қолдан жасау, иә, мысалы, бір кино актерінің образы, білмеймін, бір жаңағы модельдің образы деген секілді, блогердің образын өзіміз жасадық деп ойлаймын. Өз бар өзгерген осы, мен ойымша. Ал мырза болуға бір жаңағы етіңіз үйренді ма? А, жоқ. Ондай эпитеттерге, ондай теңеулерге етім үйренген жоқ, және қаламаймын да негізі. Қазір мен мысалы мен Жансерік Қадырбаев деген блогер бар, біз вайнер ма, блогер ма қалай айтсақ болады. Өткенде Алматы аренаға 10 мың ба, 20 мың адам жинады. Керемет мықты жігіт. Енді мақтап қояйын. Ол да мені мақтап жүреткен деп бірде бір болсын. Мысалы подписчиктерін көрсе, құшақтап, бетінен сүйіп, ол подписчиктер оған жа барыны деген пішінін беріп, бір әмпай-жампай болып жатады да. Мен мысалы менің бір оқырманымды білмеймін бір туалеттен қол жуып жатқанда алдынан шығып қалады, білмеймін ғой, бір магазиннен тізе шығып кеткен трикомен бір галмартқа барып дорба дорбамен келатасың, алдынан шығып қалады, мен сасып қаламын. Мысалы әлі күнге шейін сондай мақтаса, иә енді аха сізді оқимын десе, а жарайды деген секілді. Мысалы оқырманмен етене жақын араласатын ағарыс, мысалы иә, Жансерік Қадырбай, ол жаңа жека дейміз ғой, Жеңіс болсын, Сека Серғазы, білмеймін, осындай эмоциясы ашық жарқын адамдарға мен қызығам. Қалай оқырмандармен керемет байланысады. Маған ол ұнамайды деп айта алмаймын, мен өзімді ыңғайсыз сезінемін. Өз бізде бірақ өзгеру дегенді бір
кисип болуп калуу, жаңагы адам таанымай кетүү деп те түшүнөтүн адамдар көп кой энди. Сизге де өзгөрүп кеттиң деп ренжитиндер бар шыгар. Оларга эмне деп айткан болор эдиңиз? Энди мүмкүн, бирок дал бетме кеп айткан адам эсимде жок. Өзгөрүп кеттиң, өркөн болду, сен баяда дос эдик, көнүм калды деп айткан эсим адам эсимде жок, бирок кээ бир адамдар байкайтын жар, энди биз Марлон агайдын энди көмүрүп тутабыз го энди бираз сизде. Көпсүнүз, бирок бираз сизде. Мисалы, окуусу телефон контактында 570 адамдын неси бар деген. Марлон Сейсенбай. Я, контактысы гана. Энди сонун 500'ге кысартам деген. Менде сол кезде 380 адам гана контактысы болду. Бул былтыр Анталиядагы Алтын Көпүр деген форумга бармай жатып, Марлон агадан да аз контакт болду да. Мен канча адам менен аралассам да, Казакстандагы энди белгилүү, таанымал деген адамдардын көбүсүн таансам да, 370-380 адам контактысы болду. Өзгөрдү деген кезде мүмкүн осун айта болот чыгар. Яны мен азыр жай айтып жүрүм. Ар кимди өз максатына колдонуу. Маманды маман ретинде колдонуу да, то есть мисалы маманды мама ретинде колдонасың, айелинде айел, там сантехник сантехник, жаңагы билбейм, досунду дос ретинде деген сөз. Яны накты сенин телефон китабына жазылган адамдарды ар максатына сай жумуш тауып берип, соларды бир кайтсак, бүкүл потенциалын сыгып алуу сенин ийгилигиң үчүн. Өткөнү Марлон агабыздын жай айтып жүргөн идеясы бар го, жа, идеясы деме го, теориясы. Сенин ар бир кадамын, мисалы, Facebook'та, әлеуметтік желіде жазылған әрбір пост, әрбір сторисін сенің өркен, мысалы, керемет сарапшы, керемет маман деген ойға жетелу керек. Әрбір қадамын, әрбір киген киімін, таққан сағатын, салған сторисін, жеген тамағын, білмеймін. Оны көрген адамда, оқыған адамда, мына, манау, мынауын енді бәсе, бұл анадан гөрі мықты екен, немесе бәсе, мына керемет сарапшы екен деген ойға жетелу керек дейді. И сол секілді сенің телефон кітабындағы әр бір контактыны сен пайдалыға асырмасаң, ол дұрыс емес дейді. Ол бір пайдаланған сияқты болып қалмай ма? Жоқ, ол міне осы дұрыс мағынасында пайдалану деген сөз. Яғни өзіңіз де пайдалы болу шығар ол адам, 500 адамға. Я, ол енді ол адамның ебіне байланысты ғой. Мысалы, мені кім қалай жақсы пайдаланады, мен және оны білмей қалсам, немесе кейде бір адамның сен пайдаланғанына ырза боласың. Қалай айтсақ, пайдаланса екен деп ойлайсың ғой, болады ғой. Немесе өтініш жасаған кезде жаңа бас тарта алмайсың, немесе бір бір 100 теңге берген кезде бір ол саған бір 1000 доллар бергенде қып береді. Болады бір қадырын арттырып береді. Сондай кезде өзің де ырза боласың. Сол секілді адамдарды басқару өнері қазір енді миымыз жетіп отыр ғой, соған 37-ге келіп нетворкинг дейміз. Яғни Арман Жанбайтасов деген миллиардер бар, Forbes-тың бас редакторы. Сол өткенде айтады, менің бүкіл табысымның 90% ақша тапсам, тағы бір жетіске жетсем, 90% адамдармен қарым-қатынасы байланысты болды дейді. Адамдармен қарым-қатынасы байланысты болды. Уоррен Баффеттің де сол тақлетте сөзі. 90%-ын адамдармен қарым-қатынасқа жұмсайды. Жақсы адамдармен байланысымды қалай жақсарттым? Солай қалтам да қалындады, жеке өмірімде, білмеймін жаңағы, қоғамдық өмірде де жетістіктерім көбейді. Мен сол сөзді тағы да қайталағым келеді. Мүмкін менің жетістіктерім 90 емес, Арман Жанбайтасовта секілді. 95%. Әрине, Алла тағаланың факторын алып тастаған кезде 95% таза адамдармен менің байланысым. Мысалы, өзіңді білесің ғой, менің жұмысым өзі күніге кемінде 6-7 адаммен кездесу, шай ішу, әңгімесін тыңдау, проблемасын тыңдау. Миым жетсе, тәжірибем болса, ақыл айтамын, кеңес беремін, сол үшін ақша аламын. Былайша айтқанда, менің жұмысым елмен шай ішу. Яғни коммуникация. Менің жұмысым. Шай ішіп ақша табамын. Демек, бұл қабілет маған ғана емес, барша қазаққа керекті ойлаймын. Өйткені мен енді кішкене ішім ашеді, сен де Шымкенттенсің, мен де Тараздамын. Бізде мысалы не көп, тойхана жаңа 1000-2000 адамды ғана, білмеймін, қазір пандемиядан кіші азайған шығар. Сол кезде Тұрсынбектің бір айтатын барады, қазақ туған мен туысын ажыратамайды, досы мен жаранын ажыратамайды, дос жаран деген бар ғой. Иә. Оказывается, оның бәрінің бір категориясы бар екен. Мысалы, қазір мен өзім сөйтетін болдым, мысалы, класстастарыммен араласатын болсам, ол бізге бірге оқыған 30 адам контактын сақтамай, арасында бір шустрый, мысалы, Мақсат деген досым бар, біреуін ғана контактты сақталды. Сонымен ғана байланыс құрайым. Кім қайтыс болды, кім тірілді, кім білмеймін, баласы пайда болды, содан біліп отырам да. Коннектор деп айтады енді қазіргі тілмен, нетворкинг тілінде. Сол секілді басқа бір жамағатта 30 адам араласады, оның бәрін телефон сақтамаймын. И оның бәрімен бір деңгейде байланысты мүмкін емес. Бәрінің туған күнін есте сақтап, туған сыйлықты алдын ала дайында мүмкін емес. Арасында біреумен ғана байланыстап, сол ортаны ізін суытпай, жаңа еді, араны суытпай ұстап тұруға тырысып жатырмын қазір осы соңғы екі жылда. Яғни өркен өзгерді деген кезде мүмкін
осы шар, яғни адамдармен сапалы байланыс құруға тырысу. Білмеймін, ол түсінген адам может жаман ойлайтын шығар. Керісінше, түсінбеген адам жаман ойлайтын шығар, түсінген адам керісінше бұны нәтижесін көреді деп ойлаймын. Демек, адам бір адамға пайдалы болу керек қой. Иә. Танымалдықты айтып жатырмыз ғой, Өркен. Өзі танымалдық дегенде бір өмірдегі бір жетістіктің бір түрі ғой енді. Иә. Ел таныған сіз өмірдегі бір жетістігім деп санайсыз ба кәдімгідей? Жоқ, ол орысша айтқанда побочный эффект дейміз ғой. Мысалы, бонус. Немен салыстырсақ болады енді? Мысалы, етті көп жесең, семіресің деген секілді. Білмеймін, жаңағы, немен салыстырса, жаңа фитнеске барсам бұлшықетім шығады деген секілді. Ол бір салада енді бағана айтып жатырмын ғой, журналистикада оңай емес, енді 13 жыл өміріміз қалды. Блогингтің өзінде санасақ 2013 жылдың 27 айында ашып берген Асхат Еркінбай өзі санасақ почти 13 жыл болды. Яғни бір салада еңбектенсең және жай еңбектенбей ізденсең, ізденіспен еңбектенсең, міндетті түрде жаңағы Бекболат ағамыз айтпақшы, атақты ақшада иттей салпақтап соңынан келіп жететкен де. Енді бізге де бір пәлен деп атаған біз ғой, Қойынбай басқаларымен салыстырғанда. Ақшамыз да бір жаңа Сырымбек Тауыткіндей емес. Дегенмен, Аллаға шүкір, осы деңгейдің өзінде бірінші танымал болайын деп ниет болмаған екен деп өтірік айтпай қояйын. Бірақ адамның дұрыс қалауы бар ғой, нәпсісі. Атақты болсам деген. Ол мен ойымша дұрыс қалауды ойлаймын. Ол бекерден бекер Алла Тағала ол нәпсіні біздің көкейімізге самаған. Мысалы, мен әлі есімде 2007 жылы Таразда қыс болу керек. Бауыржан Мұрбеков деген досым үйіне барып, ол кезде мен де сәрбел атақтымын Тараздан, дебатермыз там, белсендіміз, жас отан мүшесі бір бәле деген секілді. Содан Google-ға атымды терді, Өркен Кенжебек деп, 2007 жылы. Нөл результат. Google махрұм, білмейді. Өркен Кенжебектен маған бұл өмірде жоқ. Хотя өмір сүріп жүрген өзі 22 жылда мысалы. Бауыржан сол кезде өзінің атын терді мен досым. Ол жас отан төрағасы болды. Бір екі мақала шықты енді, әйтеуір бір ілінген екен индексациясына Google жарықтықтың. Сол кезде мен шым ете қалды. Жүрегім шым. Неге Google-да жоқпын? Мен неге жоқпын деген секілді. Мен осын бір әзіл ретінде айтамын, бірақ бағана детский травма деген негізі рас секілді. Мен шымыры травма алдым. Неге мен оны есімде сақтым? Өйткені мен есімде қалды. Егер ол мен жүрегімде қалмаса есімде қалмайды еді ол. Иә, бір неше түрлі жағдай болып жатыр қазір. Күніге миллион жағдай болып жатыр, иә. Аяғында біреу мүшіп кетеді, біреу қолынан бір нәрсе түсіп кетеді деген сияқты. Сондай бір жағдай ғой, былай қарасаң. Google-дан терін жоқ. Жоқ, ол мен есімде қалды. Еще ол состояние мен ол кездегі сасқан, ананың алдында өзімді ұятты сезінген, жаңағы өзімше бір Таразда бәрі біледі деп жүрген кезде жаңағы көлінің су сепкендей басылу бәрі көз алдында тұр да қазір. Ну как будто қазір сол сезімнің басынан өтіпқан секілді. Демек травма алдым. Кейін 3 жылдан кейін, жоқ, 2 жылдан кейін блог ашқан кезде мен ойлаймын, сол блогты ашуға сол кездегі травма әсері WordPress.com әсер болды деп ойлаймын. Яғни мен қалайда жаңағы атақты болуым керек, жаңағы жұртты тану керек, неге мен Google-да жоқпын деген секілді. А кейін нәпсінің өзін тәрбиелеуге болады ғой, енді сөйтіп айтады, білмеймін. Жаңағы ниетінді өзгертуге болады деп ойлаймын. Мысалы, баста сол танымал болу болса, қалайда атақты болу болса, кейін уже қазір мысалы жұртқа пайдалы болу. Мысалы, мен қазір мүлдем саясат жазбаймын, мүлдем әлеумет жазбаймын. Әкім қашып кетті, ауыл су басып кетті, мысық өліп қалыпты. Қызық емес. Қызық емес деген кезде оның итакта менен артық жазып жатқандар бар. Менкі мысалы саяхатқа барып, Жапонияға барып 26 пост жазсам, мен білемін, что ол 26 посттың пайда болмаса да жарайды. Жарайды. Пайдасы болмаса да точно зияны болмайды деп ойлаймын, яғни. Мысалы да бір негативке апармайды, бір керісінше бір сүйіншілейді, неге осылай болмаймыз деген секілді бір ой тастайды. Менің ойымша пайдасы болмаса да зияны жоғауды ойлаймын, яғни. Менің қазіргі ниетім пайдалы болу, жұртқа пайдалы болу. Жақсы. Сізге жаңа әркімге әр нәрсе мотивация береді, от береді деген сөздерді айтып отырмыз ғой. Біреуге жаңағы ақша деген сияқты, біреуге атақ, біреуге влияние деген сияқты. Сізге бір от беретін осы нәрсе ма, пайдалы болу? Сізді таңертең не тұрғызады осы? Мәссәр, бұл сұраққа жауап беру өте қиын. Қиналмаңыз. Қазір контент план тұрғызады деп айтсам болатын шығар. Блогердің контент план деген бар, ол кәдімгі, білмеймін, немен салыстырса болады, жоспар дейміз ба? Мысалы, тәртіп, дисциплина. Иә, тәртіп, дисциплина, сосын жұмыстың реті.
Мысалы, маған жиі қойылатын сұрақтың бірі жаңа, күніге миллион адаммен кездесесіз, шаршамайсыз ба? Қайдан энергия аласыз? Мен айтам, мен өзіме жұмысты сондай деңгейде алғанмын. Болмаса саяхатқа сондай деңгейде шығамын. Шаршауға уақытым қалмайтын секілді. Қалай түсіндірсем болады екен? Бірақ сүйте тұрам, мысалы, мен өзімді осы Қазақстандағы ең жалқау адамдардың бірі деп санаймын да, мысалы. Ең жалқау адамдар. Өйткені мен әлі кітабым жазған жоқпын, курсымды түсірген жоқпын, тағы бір бұқабайшықпай нәрселері бар, істесем деп жүрген. Кейде осы істерім бәрі бір күйкі тірлік дейміз, орысша айтқанда текучка секілді көрінеді. Я, анаған анда барды, аха, я, ананы түсірдім, ну, жарайды деген секілді. Бірақ бір әлі бір кесек-кесек туынды жазатындай уақыт тауып, жаңағы құйрығым жеріскеп жатқан жоқ та. Бірақ бұл жердегі мақсат қандай? Мен ойымша, бұдан да жақсы өмір сүрсем деген мотивация деп ойлаймын. Тағы да мен ішімдегі нәпсім. Мысалы, мен менен де жақсы өмір сүретін адамдармен араласамын да, мысалы. Байлармен, миллионерлермен, миллиардерлермен, танымал адамдармен. Өзі былай бөліп жатады ғой, мысалы, стимул деген дүние бөлек, мотивация деген дүние бөлек деп жатады. Стимул деген бұл мысалы, мемлекет қызметте мен істедім 2 жылдай. Айталық 3 рет кешіксең премия бермеймін дейді, мысалы, мемлекет қызметте істеді. Қазір білмеймін, жаңа Қазақстанда алып тастады ма, алып тастамады ма. Яғни адам премия алу үшін 3 рет кешкі таңғы 9-да тамағын ішпесе де, жаңа өткені премия күтіп тұр, өткені ол премия мұқтаж. Яғни, мысалы, жұмыстан шығып кетесің, премия алмайсың. Болмаса, не бар, мектепте де айтады жаңа. Оқудан шығып кетесің. Яғни, бір проблемадан қашу үшін жұмыс істеу, ол стимул деп аталады да. Яғни сен амал жоқ жұмыс істейсің. Мысалы, бала-шағаң үйде 5 баланы қарап отыр, амал жоқ жұмыс істеу керек, ташкент көтеру керек деген секілді. Болмаса жаңа премия алу керек. 13-ші зарплата. Білмеймін, тағы нені айтсақ болады. Мотивация мен стимулдың айырмашылығы сол. Яғни сенде бәрі дұрыс, денсаулығың қалыпты, көйлегің көк, тамағың тоқ, әке-шешең аман. Бала-шағаң енді қалыпты жағдайда тұр. Негізі ештеңе істемесем де болады қазір мен. Стористі түсірмей, пост жазбай, Инстаграмды өшіріп, сол бір жұмыс табылады. Осы бір ритмді ұстап тұрса да болады. Бірақ мені алға жылжытып жатқан дүние енді мотивация деп ойлаймын өзімше. Яғни бұдан да жоғары өмір сүру стандартына талпыну. Мысал келтірейін. Мен өте қарабайыр әңгіме болып кетуі мүмкін, бірақ мысалы мен қазір соңғы 4 жыл болды, жылына бір рет шетелге бала-шағаммен барамын, білесің де. Неге мен енді екі рет шығамаймын деген сияқты. Тағы нені айтсам болады? Мысалы, білмеймін. BMW? Иә, мысалы, BMW M5 компетисінің 80 миллион тұрады. Неге слабо деген секілді ошай айтқан кезде? Неге соны өз күшіммен ешкім жаңағы біреу ескі машинасын бермей, немесе біреуге жалтақтамай-ақ, неге өз күшіммен 80 миллион теңге жинамаймын деген секілді бір мотивация деген осы деп ойлаймын, мысалы. Яғни мен бір қалайтын жетістігі. Сондықтан да осындай бір мен жастармен кездескенде мен жиі айтамын ғой. Сол үшін мына балаларды жақсы бір дүниелерді тезірек ерте жастан көрсетіп үйрету керек те, мысалы. Жақсы тамақты, жақсы жерді. Сол кезде ол оны қайталау үшін, сол сезімді қайталау үшін дофамин дейміз ғой. Ол еңбектенеді те, мысалы. Мысалы бір керемет ресторанда, мысалы, білмеймін, теннис шаянын жедім. Білмеймін, ханафи мазхабы бойынша болмайды, бірақ ол деп жарайды, басқа мазхаб болады. Мысалы, Мальдивеге барып, жаңа бір атын ұмытып қалдым, ана бір атақты ресторан бар. Сол бір теннис шайын жедім, мысалы, мен соны қайтадан қайталағым келеді. Иә, мысалы. Яғни сен сол үшін жұмыс істейсің, мысалы. Басқа сенде не түрткі болуы мүмкін? Өйткені, мысалы, мен Дайрект Мирзатовтың көп оқырмандарым көбісінің бір сұрағы, мысалы, қандай кітап оқисыз деген сұрақты мен кейде жауап берейін ойлаймын да. Сосын оның алдындағы сұрағын оқиыншы десем, тура бір жыл бұрын тағы сол сұрақты қойған да, қандай кітап оқисыз деп. Оның алдында сұрағын оқысам, 3 жыл бұрын тағы қандай кітап оқисыз? Айтайын дегенім, ана кітап, ана адам ешқашан кітап оқымайды, және ол кітап оқымаған оған комфортты да. Просто бір танымалдау немесе жетістікке жеткен адамдардың өмірін көрген кезде бір жылт етіп көрініп қаламыз ғой әр жерден. Рилстан, ТикТоктан, бір телевизордан адамды ұят қысады да. Болып қалады, бір ұялып қаласың ғой бір. Сол кезде бір жаңа қышыған жерін қасқан секілді бір сұрай салудың реті де, осы сіздер қандай күні көресіздер, осы сендер қалай бай болдыңдар деген сияқты бір, осы сен қандай кітап оқисың деген сияқты. Сонда 3 жыл бір сұрақты қойып келе жатыр да, мысалы мен де жауап бермегім, ол да сұрай береді. Демек ол адамға бәрі комфортты деген сөз. Мысалы Америкада, Еуропада көшеде бомждар жатады,
Biz ойлаймыз ғой, болмыз деген ол міндетті түрде жаңа әйелінен ажырасып, алимент төлемі шарамек болып, ақылысынан ажырасқан бір жоқ. Көп болмыздар, мысалы, саналы түрде сол өмір сүру салтын таңдағандар да. Әпәдем үйі болса да, мысалы деп айтам. Кәдімгідей аппақ төсегін қойып, смартфонын зарядтап деген секілді, бірақ болмыш. Яғни толерантты елдерде, өркениетті елдерде адамның тіпті ол құқығын өзін сыйлайды. Яғни мен де сөйтіп айтам да, зорламау керек, зорламау керек. Қандай күйде жатасыз ба, тұрасыз ба, болмыш боласыз ба, білмеймін. Сіздің таңдауыңыз. Мына өмір сіздікі. Ал егер алға ұмтыламын десеңіздер, миллион образ бар да, образ деген бір болады бір. Dream бір. Мынандай бір болсам екен, болмаса бір осындай бір жерде өмір сүрсем екен. Иә, пожалуйста, ондай миллион образ бар. Мысалы, мен қазір мен бір миымдағы бір екі образ бар, визуалды образдар. Сөзбен айта алмаймын оны. Мысалы, сол образға жеткенше, мысалы мен Құдай тағала қуат берсе, мысалы тынбайсың да. Тынуы мүмкін емес. Құдай сақтасын. Жақсы. Өреке, өзі біздегі Хасанның тағы бір түсініктердің бірі, бір жетістікке жету үшін саған міндетті түрде бір таныс керек дегенде түсінік бар. Сұрайын дегенім, жалпы танымал блогер болу үшін де бір таныс керек па? Болмаса не керек өз? Иә, бұл жақсы сұрақ. Таныс керек дегенде бағана нетворкинг деген мәселе. Біздің ортада бұл рекомендация дейміз ғой, ұсыным деген дүние болады. Яғни, мысалы менде өте көп кейстер бар. Мысалы, біз Facebook-қа келген кезде 2010 жылдар келдік, жазып бастадық. Күніге 10 пост жазамыз, иә, жаңа шахматтың тарихынан бастап. Шахрухан өміріне шейін, жаңағы саясаттан бастап енді білмеймін, білесің ғой енді. Жаза бересің, саусағын өзі мазол шығып кеткен, бірақ одан дым пайда жоқ, иә, мысалы, үкімет сен қыстырып атқан жоқ ол сөзіңді, ол Facebook саған ақша төлеп отқан жоқ. Сосын кеп жылайсың. Қарасаң, орыс тілділер жаңағы бай бақуатты өмірін сүріп атыр, Мальдивада қыдырып жүр, машинасын алып атыр. Бірақ жазып атқаны сол сенден келес. Тіпті сенің шеберлігің одан жоғары болуы мүмкін. Содан бір 5-6 жыл жылағаннан кейін, тырнақшаның ішінде жылағаннан кейін енді күні-түні пост жазғаннан кейін ойлана бастадым. Мен бір нәрсені дұрыс істемей жатырмын. Жек көрудің орнына түсін деген секілді жаңа мысалы Әлішер Елікбаев, Ержан Рашев, Гүлнара Башкенова, білмеймін, осы Михаил, ой, кімді айтсақ болады жаңа. Орыс тілді орта. Мануил болсын, в общем, Наримуша болсын, бәрін зерттеп қарадым да, бұлар қалай жазады деп. Бұлар жарнамалық материал жазады екен, бұлар бір басқа бір сипатта жазады. Содан кейін мен бірінші олармен достасудың жолын таптым да, мысалы. Ол Әлішер Елікбаевпен, мысалы, мен бір қателеспесем бір 3 жылдай бір енді әзілдеймін енді. Қыз сындырған секілді, қыздың соңынан жүргенде жүрдім. 3 жыл бойы ол қайда барады, сонда барады. Ол бір ақылы семинар болды ма, мен ақшам төлеп ақылы семинарға алсам, бірінші қатарға отырып аламын. Ол бір жас отаң бір білмеймін, жастармен келсем, ол миллион рет айтып отыра әңгімесін, өзі жатқа білемін, бірақ алдын қатарда отырамын. Оның бір Қуат деген досы болды, соған айтамын, шыққаннан кейін бір шай болып қалса, мен қасында отырайыншы бір үшінші қатарда әшейін деген секілді. Яғни көзіне таныс болайын бірінші. Одан кейін мысалы бір продажный журналистика деген кітап шыққан меломанда, сол кітапты сатып алып, бір тренингтен кейін өзіне сыйлап, былай шыққаннан кейін мен аты жөнді айтпай қояйын, сіз все равно сейчас забудете, но эта книга от меня, ну енді орыс тілді ғой жаңағы, кітапты сыйлап, қызық екен, то есть кітаптың өзін мен атын әдейі сондайын таңдағанда, енді продажный журналистика деген кішкене провокационный, есте қалатындай ат, керемет болмауы мүмкін кітап, бірақ аты қызық, тақырыбы. Кейін келесі кездескен кезде есіңізде ма, мен сізге өткенде кітап сыйладым, книга, то есть бүйтіп іліп былай тоқыма өрмекші торт орған секілді жайлап арт қатардан алдын қатарға, оның досына шығып, оның шайды шай ішіп отқанына қарап отырайыншы деген секілді, сосын кітап сыйлап іліп, есіңізде ме, мен сізге кітап сыйладым деген секілді, сосын Фейсбукта 5000 адам толып кетті, 5000 адамның көзінше бір адамды удалить етіп мені қосыңызшы, сіз мені оқып көріңізші бір екі постымды. Ана түсінбесеңіз, мен қазақша постымды Google Translate-ке аударып көріңіз, мен сізге даже орысша жіберейін. Ол кездегі менің мақсатым не? Не үшін істеп жатсыз? LG Electronics деген компанияға мені ұсынса деп, өйткені ол кезде LG крутой болатын. 2005 жылдар Илья Ильин, Әлішер Елікбаевтың қолында жа LG G5 деген телефон жүреді. Менде бағанағы секілді дүние ғой, мотивация. Неге ол телефон маған бермейді? Мен де күштімін ғой деген секілді. Бірақ сен LG қыстырып атқан жоқ. Ондай адам бар екенін білмейді бағана Google секілді. Мысалы мен 2-3 жыл жүргеннен кейін Әлішердің бетін бері қаратқаннан кейін барып LG-ға да Air Astana-ға да сол ұсынды. Болмаса Бейбіт Әлібековпен олай керемет бір ұзақ болған жоқ, бірақ Бейбіт Әлібековпен танысқаннан кейін мысалы Тумимен, Арғымақпен,
Мон Блан мен жумусубуз жүрө баштады да. Динара Сатчан мен байланыш деген мисалы канчама эсиги ачылды. Яны айтайын деген мен оюмча бул таныстыктан көрүп багана мен айткан нетворкинг шар адамдарды дурус пайдалануу. Бир жакты карамоо керек коёнду. Я-я-я, жана ол адамдарды мен пайдаландым. Мисалы Алишер Эликбаев өзүнүн кафенеси ачылган кезде Алисинде Төрөгали Төрөлүн аке чакырып берди. Кайрат Нуртас кеп өлөнүн айтып берди. Ойлоп караңызчы, мына азыр бир кафене ачылат, меганын ичинде. Азыр энди мүмкүн эмес жагдай, сол кезде билбейм, Кайрат Нуртасын калай кесип калган, Төрөгалинин калай кесип калган. WhatsApp менен өшө жагын. Барасаш, ойлоп караңыз. Тегин. Ага. Кафе нас деген кафене. Кайрат Нуртас барып ан айтат. Ан эмес энди. Барып неге түшөт? Сүрөткө. Сүрөткө. И адамдар сол үчүн кеп акча табат. И бир тийин төлөмөйт да оган. Просто мен бир ауыз сөзүм үчүн. Төрөгали мырза да сөйтти. Ойлоп караңызчы, кафенеге апаруу иши бир тийин төлөмөй. Энди ол да сол кезде жылдыз кези го, астан 2016-2017. Яны ол да Алишер де мен пайдаланды. И мен аны менин онун кажетине жараганына мен ырза болдум. Жана мен де аны пайдаландым, ол да менин кажетиме жараганына ырза болот. Мен үчүн нетворкинг осындай болу керек деп ойлойм да аны. Бирин-бирин дурус пайдалану. Жана пайдалана алатындай кабилеттерим болсо, конечно. Жакшы экен, асыл сөз көрөк экен. Биз акча тууралуу суроо энди бир аса адепт суроо эмес го, өрөк экен. Дегенмен сиздин бир сапалуу контент дейбиз бекен, бир жалпы сону өндүрүүгө кететин энергияңыз бен сону карымтасына алатын каламакыңыз бир пара-пар ма? Энди ол тагы да бир субъективдүү пикир. Мисалы, бирөө дал мен жазып жүргөн дүйнөмдү бир 20 миңга сыйт. Дал мен ошо жумушумду, болмаса мен салып жүргөн видео репортажымды бирөө 50 000 теңгеге сыйт, мисалы. Мен мисалы 250 000 сыйм, алде 300 000 сыйм деген секилде. Бул яны мен бир белгилүү бир күч, убакыт жумсаган кезде, шаршаган кезде сол шаршагымды басатындай, көлүмдү жубататындай акчаны мөлчөрөп турду. Бир мисалы 100 000 теңгеде осы бир канагатты беретин. Канагат дейбиз бир шаршагандан кийин болду, карны ачып келгенде бир кусок нанга тоесуң ба, эки кусок нанга деген секилди аны. Бурун сол 100 000га да канагат дейтинбиз. 200 000га да канагат дейтинбиз. Азыр мисалы 300 000. Яны бул табеттин артуу деп те айтсам болот ма? Жок, бул болчо бир жаңа өзүңүз айтып отурган жакшы өмүр сүрүүгө деген каалоо. Жок, бир мен бир осунча күч жумсадым, осунун өтөмү шамамен осындай деп аны адам өзү чыгарат ошо. Өткөнү аны статистика менен болмаса бир просмотр менен азыр ахват дейди, engagement rate, AG менен өлчөө мүмкүн эмес. Мисалы, тот же самый Алишердин бир посту, мисалы, 3.5 миллион теңге турат, 2 абзац жазганы. Энди сен аны калай өлчөйсүң? Неге ал 3.5 миллион деп айта албайсың? Может, 3 миллион 420 000 теңге деп эч ким дауласа албайт да. Өйткөнү ал Алишердин кыялынан, бир өзүнүн каалоосунан туган сумма. Өйткөнү ал сол сумманы канагат тутат. Одан азы өзү алган бир 500 000 теңге секилет да, мисалы, биз үчүн. Мисалы. Көрдүңүз ба, бул сосын экинчи дүйнө бар, нарык сени солай баалайт. Яны мындай бир дүйнө бар го. Голливудда да бир нашар мисалдар болду. Мисалы, айталык, бир актёр, билмейм, Тоби Магуайр да, билмейм, ошо киного түшөт бир. Сосын алат да бир 5 миллион долларын орно, мисалы. Ал мен эртеңден баштап 15 миллион долларын сурайм дейт да, мисалы. А нарык айтат, а, кет арды, куйрунан бир тебет да, анда сен эч ким керек эмес деп. Керисинче каламагысын көтөргөндөн нарыкка жарамай калган. Кайтсак, актёрлор да көп, шоумен дейбиз, бизнес салада. Яны нарык сол бааны бул аны кадимги компаниянын акциясы секилди, мисалы, Tesla'нын же акциясы осунча деп нарык бааласа, ал компания да солай баалап тур да. Экөө үндөсү керек да, жана нарыктын суранысы менен сенин суранысың, каалоосуң. Сенин каалоосуң менен нарыктын суранысы үндөшкөн кезде, ошо айтканда органичный болот, үйлөсүмдүү болот. Сондуктан осы баға нормалды деп ойлаймын. Жаңа Яков Федоров деп қалдыңыз ғой. Енді ол кісі де блогер, саяхатшы. Бір сіз бір қазақылығы басым, бір оңтүстіктен, Тараздан шыққан адамсыз. Осы Яков пен сізді не байланыстырады орталарыңызда? Не махаббат сіздерде? Енді солай бір үйлесіп кеттік. Біз енді 2004 жылы бір таныспыз. Негізі 19-20 жыл болып қапты уже танитынбыз ғой, дебат сол баяғы таныстырған. Бірақ 2012-де бір қайтадан табыстық, арамыз үзіліп кеткен еді. Таргөде кездесіп қалып, давай бірге саяхаттайық деп. Негізі мен саяхатқа деген қорқынышымды басқан, саяхаттан алдындағы фобиямды жеңген, соны жеңуді үйреткен адам ол Яков Федоров. Ол однозначно. Бір ауыздан. Өйткені оған дейін, мысалы 26 жасыма шейін
бирде бир элге саяхаттамагам. Өзүн да билесин, бирге жумуш істедик. Канча акча болду? Бойдакбыз, э? 26га чейин үйлөнбөдүк. Бос убакыт. Акча да бар энди. Кыргызстанга баруу ниет турат, мисалы Өзбекстанга баруу ниет. Бирок менде жана фобия болотун азыр көп окурмандар да аса. Миндет түрдө агылшын билүү керек, касында бирөө жүрүү керек. Адасып кетем, жана кудай эмне барча оруп кетет, билем. Сууга түшүп кетем, бир нерсе деген сыяктуу болушум. Сол фобияны жеңүү көмөктөсүн Яков, одан кийин маселе одан да бөлөк анын адамий касиеттери чыгар деп ойлойм, өйткөнү жана исламда да айтылат го, адамды жана үч жагдайда сына, акча берип көр, үйүндө көр, үйүндөгү жагдайын көр, сосун жана сапарда көр дейт го, өйткөнү адам бүкүл жаман мүнөздө жакшы мүнөздө жашат. А Яковтун жакшы касиети, мисалы мен али күнгө чейин айтам, биз Индияда болдук, 2000 кай жылы эсимде жок. Ратханбор деген жерге бардык. Бул жолбарс паркы, тек жолбарстар жүрөтүн парк, эми жердин бир жери, Раджастан штаты. Үч адамбыз, Аскар деген досумуз бар. Сол бир эки төсөктүк орун алыппыз, эми комнатаны ачкан кезде эки төсөктүк. Эми бир адам жерге жатып жүрөт да, мисалы. Сонда али күнгө чейин мен сонун кийди Яковдун эсине салсам, анын эсинде жок экен ал эпизод. Яны демек ал мага таасир этти деген сөз да, ага таасир этпеген. Сол кезде Яковдун эс бел ауырат. Бүкүл эсин сыртынан айтып жиберген ауруунун диагнозун. Асехандроз бир белеси бар ушул. Сол бирден айтат да, мындай нерсе го. Ал энди бирөөмүз жерге жатып турдук, мен жерге жатам дейт да. Ва мен жерде жатканым күчтүү унатам осы. Хотя билип турмуз анын аркасы аурады. Негизи ал да комфорт жакшы көрөт биз секилде. То есть сал ал жерде бир 10 секунд пауза ұстап басам, мисалы, энди ким жатат энди? Энди арамызда ким үлкен? Үлкен десе ол үлкен, мисалы. Энди калай энди энешектер деп айтам, а мисалы, кийде болур адамдар бир. Үшөөнүн ыңгайшадай, ол ыңгайшадай калдырмау үчүн экөөбүздү алдыда 1 секунд ойлонбастан мен жатам деп, мисалы. Ал энди үлкен кисиликтин көрсөткүчү. Ошол секилде детальдар ол жинала берет. Мисалы, биздин саякатта мисалы мен айталык, мен оган $386 22 цент карыз болом, мен сол акчаны кайтарам, там 22 центи мен. Ол да солай. Яны мисалы биз 10 жылдан аса саякаттап жатырбыз, 35-тен аса элде бирге болуппуз. Бир арамызда мен 100% гарантия менен айтылам, арамыздан 1 цент болмаса 1 тиын каржы жок деп. Өйткөнү ол туура прям 22 тиын ба, тиын кайтарат, мен 25 тиын ба, 25 тиын кайтарам. И ол сенимдиктин көрсөткүчү да мисалы. Э жабасаш эн, сен эн төлө, ошо жолу сен төлөй сал эн. Мисалы кээ бир казактар менде же маселе казак орусту бөлүп аткан жокмун. Кээ бир агаларыбыз менде эмне кылдык? Мисалы өзүндө бир сал не сезинесиң? Что-то мынау киши менин братчикага баткан сыяктуу. Келеш ол что-то бир нафсине тиет, э, мисалы. Бир ол адам өзү байкамайт. Айтайын дегем, сапарда осындай бир дүйнөлөр маанызды да. Сапарда сен адам менен тең дарежеде болуң керек да. Тең дарежедеги артыс. Сал жасын мен, жагдайын мен, байлыгын мен жагы сал басынсан или өзүндө кемшин сезинсен, ол сапар уже дұрыс сапар болмайт да, мисалы. Ондай болмау керек. Жақсы саяхат. Енді сіздің желідегі бір сөз қолданыстарыңызға енді ел тәнті болып жатады ғой. Өздері де жазып жататын шығарсыз, деп байқайтын шығарсыз. Шынымен көп білесіз бе, әлде бір Google-ды өте жақсы пайдаланасыз ба? Екеуі де бар. Біріншіден, мен керек сақтап. Өз жалпы Google-ды сауатты пайдаланудың өз деңгейі ғой негізі. Ол кәдімгідей білім, қабілет, машық. Біріншіден мен керексіз ақпаратты өте көп жинаған адамды ойлаймын. Мен басында қазір Құдай самасын Лениннің жаңағы Ульянов болғаннан бастап не үшін Ленинге ауысқаны, оның ағасы декабристер ме, жаңағы көтерілісінде ат тастаған жылы күні деген сияқты. Айшвария райдың туған ауылы. Айшвария райдың Бангалор штаты десе, мысалы да, өйткені оған себеп болған дүние мен жаңағы отбасылық жағдайым. Ағам болмады, әпкем болмады, мені бағыттайтын адам болған жоқ. Қай кітапты оқисың мысалы? Жандарбекке біз тәнті боламыз ғой. Әкесі Айтақын жаңа бірінші класстан мынаны оқытқызған, екінші класстан ана бес ғасыр жырларын екінші томын оқытқан. Басқа нәрсеге миын ашытып қалған, соның арқасында ол терминатор болып шықты ғой енді. Айтыстағы терминатор кәдімгі четко басы кәдімгі компьютер секілді жұмыс істейді, тұқ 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 тұқ. Бізде олай емес, үйде қандай кітап бар, ал кітап негізі сол жаңа әсем деген атамның 80-ші жылдары қайтыс болған, 70-ші жылдары қайтыс болған, 73-ші жылы қайтыс болған атамнан қалған қор болатын. Яғни ол кітап бір моральдық тұрғыда ескірген кітаптар да, кәдімгі әбден уже оқуға тұрмайтын кітаптар болды, кәдімгі химия, металловедение, кибернетика, болмаса ана советский отрывной жыртылмалы календарьлар болатын. Оны неге екенін отқа да жақпаған, мысалы 75-ші жылы календарь, 76-шы жылы календарьдан қалың болады,
Son bәрін оқығам да мен парақтап. Сосын ауылдың кітапханасында 14 мың кітап болды. Мен шамасы мен басқа істейтін ешнәрсе жоқ. Ол кезде YouTube жоқ, Google жоқ, TikTok жоқ. Айтса 14 мыңның бір кемінде жартысын оқыдым ау деп ойлаймын. Өйткені әлі күнге шейін есімде Титаниктің чертежі, қорғалжын, қорғы туралы кітап оқығам, не үшін оқығам есімде жоқ. Мысал деймін да. Екіншіден ол Google-ды қолданып, өйткені 8 жыл мен программист оқыдым. Бәрібір мен адасып мамандық таңдағаным мен, енді қазір адасып деп айтам, енді дұрыс емес деп таңдақ деп айтам, бірақ керісінше мен кейде қуанам, сол интернетті елден бұрын меңгергенім, немесе блогер болдым да сол мүмкін программист болып қалғаным шығар. Google-да дұрыс запрос жасау. Үшінші қабілет бұл менің дебатты ойнағанды ойлаймын. Өйткені мысалы, саяхат туралы репортаж жасаңыз, көп адам таңғалып жатады, сіз осы ақпарат қайдан білесіз? Мен айтам, бұл мен де сол Википедиядан қараймын. Мен де сол мына Google-ды ашқан кезде алғашқы 10 запрос, мен де соны қараймын. Бір құпия бір кітабым жоқ. Шыңғыс хан жа құпия кітабы деген сияқты ондай жоқ. Просто мәселе ақпараттың анализінде. Осы мысалы 100 ақпарат оқысам, соның ішінде қайсысы енді оқырманның психологиясына жүрегіне селт еткізуі мүмкін? Осы ақпаратты немен байласам екен, қандай параллель келтірсем екен Қазақстан тарихымен. Мысалы, кеше Мәскеуге бардық, да, отель ашылды, соңғы саяхатым дейікші. Сол кезде, мысалы, мен ойландым, так, Мәскеуде қонақ ашылып жатыр. Қалай сторителлинг құрсам болады? Аха, өте банальный жол бар, қандай? Біз Мәскеуде үш рет өртедік деп мақтанамыз жаңағы Фейсбукта кейбір жағы. Даңғойлар, даңғаза адамдар, ойбай, Тоқтамыс ханның кезінде, Батый ханның кезінде, хатте ол біздің де ханымыз біз кезінде, жарайды, Алтын Орданың ханы біздікі дегенмен, Керей хан, Дәулет Керей ханның кезінде, Қырым ханы, сонда болған екен қысқасы. Бірақ бұл мақтаныш дұрыс емес, қараңыздар, ол факты, енді фактыны сен қалай қолданасың, бұл мақтаныш дұрыс емес, нағыз мақтаныш ол, міне осылай, отель аш, кафе аш, орыстардың төрінде, то есть сен оларды тамағымен, баура, сервисімен жаула жүрегіне. Білмеймін жаңа өнімінді ұсын, мысалы Apple-дан телефон алған кезде біз Стив Джобстың дзен буддист болғанын және iPhone-ның дизайнын көрсеткен кезде ол жаңағы тастан шабыт алғанын біз қарамаймыз ғой. Болмаса қазіргі президентінің енді жыныстық ориентациясын кім екеніне, болмаса Apple компаниясы ол шығарып жатқан ел кезінде біздің туысқандарымыз ғой, біздің үндістер туысқандарымыз ғой кәдімгі. Тура түрі бір ғой, ортақ сөздер бар. Соларды аяусыз қырған ел екенін еске алмайсың ғой, сен өнімге бірінші құлайсың деп жаңағы. Яғни айтайын деген, қараңыздаршы сторителлинг қалай құрылды. Айтайын деген осы ақпаратты бәрі біледі, просто қалай сен осыдан бір конфетке жасайсың, қалай оны түйесің, қалай бір бұрайсың, немен байланыстырасың. Сондықтан мен өмірімдегі ең бір үлкен бір жетістігімді ойлаймын, бұл дебат 8 жыл ойнағаным. Өйткені критическое мышление, осы ақпарат канал жасауды біз арнайы оқыған жоқпыз, дебаттан білдік. Дебаттың арқасы. Жалпы информацияның көптігі адамды бір болдыртып шаршататыны да анық. Сұрақ, бір ақпараттық гигиена құралдарыңыз, аспаптарыңыз не сіздің? Охо, бұл ақпарат, бұл жайында енді теориясын өлтіріп береміз, бірақ өмірде мен де жанарсымын қалау, TikTok-та отырып қаламын кейде, мен де Instagram-да жүзіп кетемін, серфинг дейді ме? Қазақша аударған кезде серфинг, қалқып кетемін. Қазір бірақ мен ақпараттық гигиена ретінде ешқандай жаңалық агрегаторын болмаса сайтты оқымайын деп айта аламын 100%. Бұрын жазған едім, Ақ-Кезет бар ғой, Информ-Кезет, Риа-ру, ешқандай. Өйткені біріншіден мен қазір журналист емеспін ғой. Біріншіден, яғни мен хабарда емеспін, Қазақстанда емеспін, маған ақпаратты қалқып отыру, сүзіп отыру керек емес. Блогерлік енді нақты бір өзім салама керек болған кезде ақпарат сүзем. Сосын екінші гигиена түрін айтайын ба? Мысалы, дәл мен саяхатшы ретінде жұрт таныған кезде бәрі сұрайды, Птушкиннің видеоларын көрдіңіз ба? Люди жаңа X Комаровтың видеосын көрдіңіз ба? Мен айтам, көрмегем деймін. Неге? Өйткені мен нақты видеоны көп көретін адамдар көбіне бармайтын, бірақ армандайтын адамдар ғой мысалы, допустим. Гавайяға ол барамайтын біледі да, армандайды, сосын Гавайяның видеосын көреді, мәз болады, лайк басып, жаңағы молодец деген секілді. Мен айтамын да, мен нақты бір Дубайға баратын болсам, Птушкиннің видеосын сол кезде ғана көремін мысалы. Нақты баратын кезде болды, мына жерде былай айтқан екен, мына бір кафеня барған екен, мен де қазір адресін біліп алайын деген секілді мақсатты, көрдіңіз ба? Ал бізде көп адамдар мынау
арманы мен қиялын шатастырып атты. Көп уақытын сол қиялындағы дүниелерді бір қарау мен, жа қыздардың суреті, жа машиналардың обзоры, я жа колесам бітіп 100-ге, я сіз еркектер жа күніге жатар алдында бір жа. Қажет сар ақпарат қой негізі. Я. Жоқ, қажетсіз болған кезде, дәл қазір қажетсіз ғой. Я, дәл қазір қажетсіз и мысалы, жа таксистердің саясатқа өстенуі болмаса, на кішкентай балалардың білмеймін, бір үлкендер даже білмейтін ақпаратты білуі бір ақпараттың шекарасы жойылып кетті да. Бұрын мысалы бір градация болатын мысалы. Сен бір 5 жасқа келгенден бастап бір ақпаратты білетінсің, да? 10 жаста бір ақпарат саған бір есігін ашатын, да? 20 жаста бір дүние, бір кілті сенің қолында болатын. Қазір ондай емес қой. Барлық тесіктен ақпарат ағып жатыр. Одан сақтану мүмкін емес. Сондықтан да менің беретін кеңесім біріншіден нақты өзінің салана, мамандығына керек болса ғана оқу. Екіншіден мен рұқсат берем, кейде не үшін? Мына біздің тілде насмотрнс деген сөз бар, яғни көздің қанығу. Мысалы, мен бір әдемі үйлер, болмаса жаңа әдемі машиналарды кейде еріксіз қарайым. Неге? Көзінің қанығуын күшейту үшін. Мысалы, насмотрнс деген сөз бар, яғни көздің әбден әдемілік қанықса, сен мысалы кез келген әдемі жерден шөл даланың ішіне апарып тастасаң да, бір әдемілік тауып аласың. Мысалы, көрдіңіз бе? Бір кез келген жерден пропорция, симметрия, Фибоначчи теоремасы, золотое сечение, бір композициядан тауып аласың. Өйткені көзіне әбден жақсы кино көргенсің, жақсы музыка тыңдағансың, жақсы картиналарды көп көргенсің, и көзің кәдімгі жаттығып қалады. Мышечная память деген секілді, кәдімгі көздің памяті болады. Кез келген жерден ракурс көресің, кез келген жерден композиция көресің. Мен осы үшін кейде, енді ол мен уақыттың шығыны ретінде санамаймын. Ол кәдімгі мен оны тренировка ретінде санаймын. Кәдімгі фитнеске барасың ғой, кәдімгі кардио режим деген секілді. Кәдімгі мен арнайы, мысалы, Pinterest-тен интерьерлердің дизайнын көремін, болмаса жаңағы минимализмнің, симметрияның фотоларын көремін, әдемі үйлердің нелерін қараймын, неге әдемі деген секілді. И көзімді жаттықтырып жатырмын деп ойлаймын. Яғни оны мен зая деп санамаймын. Су керек емес па? Бір нормаль. Бір сағат жазғанбыз. Мен айттым ғой сізге арнап 100 сұрақ жаздым бүгін таңертең ерте тұрып. Ана Утами деген қазір YouTube-та шоу бар ғой. Адам шаршағанша сұхбат береді. 3 сағат 4 сағат. Бізкенде сұрақ қалмайды да, нас киіміңіз қайда деген сияқты. Тіпті пажас айтамын деген сыман деп. Мынау да сыман айтпақшы. Бірақ жарнама ақша төлейді ғой. Не, кроссовка киіп жүрсің айтпақшы. Экономдап. Не, сумка машин. Екінші сумканы машин. Енді сіз саяхатшысыз ғой өреке. Саяхат туралы да бірнеше сұрағым бар. Біз білгенмен қалың оқырманыңызға қызық шығар деп ойлаймын. Біздің Тәлім ТВ-ның YouTube-тағы көрермендеріне қызық шығар деп ойлаймын. Саяхаттарыңыздың бір демеушісі кім өзі? Демеушілер соңғы бір 2-3 жылда пайда болған шығар. Оған дейін осы 8 жыл, 7 жыл өз ақшаммен саяхаттап жүрдім. Оның алдында енді білесің, хабарда командировканы саяхат ретінде қолдандық. Ең бірінші саяхатым Мұхамеджан Тазабек деген кісі бар. Мұхамеджан Тазабек ағамыздың шақыртуымен 2011 жылы сәуірде Төреғали Төрәлі бар, Ринат Зайтов бар, қысқасы 40 айтыскермен бірге мен 41-ші жаңағы Белый Ворона деген секілді жаңағы жалғыз блогер болып Умраға барғанбыз 2011 жылы. Ең бірінші шетелге саяхатым саналы түрде, паспорт алып, суретке түсіп деген сияқты болды, кәдімгі саяхатқа баратырмын деп сезініп. Содан кейін басталды. Одан кейін хабарда командировкалар, Чернобыльда болуым, Ауғанстанда болуым, білмеймін, Әзербайжанда болуым, яғни командировка жұмыс сапары ретінде. Одан кейін өзіміз саяхаттап бастадық, билетті бартерге алып, Эйр Астанадан, басқасынан. Одан кейін соңғы 2 жыл міне мен кейс ретінде қолданып жүрмін. Мысалы мен биыл 13 елде болдым. Бағдарлама шығып кеткенше 14 елде болатын шығармын, жарайды. 14 елдің біреуіне бір теңге ақшам кеткен жоқ, мысалы. Біреуіне бір теңге ақшам кеткен жоқ. Қалай қол жеткіздіңіз бұған? Тағы да жеке бренд, яғни саған деген образ. Біріншіден, менің оның алдындағы саяхаттарда жасаған контентім, жаңа сторис репортаж дейміз ғой, Эфиопиядан жасаған контентім, білмеймін, Дубайдан, білмеймін, Руандадан, Жапониядан жасаған контент, менің 185 адам ішінде енді, 186 адам ішінде бизнесмендер де, қалталы азаматтар да оқиды ғой. Тәнті болған кезде, контенттің сапасына тәнті болған кезде, мен ақ сіздің қасыңызда жүрейші осы. Просто каспи голыңызды қалдырып кетіңіз, мен қасыңызда жүрем, ақшаның бәрі менен.
қажет болса даже артық төлеймін. Сіздің қасыңызда жүріп, көргім келеді осы қалай түсіресіз контентті. Екіншіден, ол бана керексіз білімнің пайдасы енді тиіп жатыр. Мысалы, мен ойлаймын, жен саған білесің ғой, тағам. Асханалар дейсіз. Ол үшін даже Instagram жоқ. Қызықпайды әлеуметтік желіге. Ол үшін біз 4 елде бірге болдық. Солтүстік Кипр, Черногория, Албания, Жапония мен соңғы сапарымызда алдында. Сонда ол кісі мен маған не үшін қызығат деймісі, мен неге жүрім, мен ол кісіге дым пайдам жоқ қой шығыннан басқа. Не оны жарнамалай алмаймын, жарнамалайын десінде. Шамасы менің түрлі салатаға көзқарасым қызық шығарды ойлаймын, мысалы. Сол Бақтияр Мырза мен Австрия Лихтенштейнде болса, Руслан Берденов пен Сырымбегім Америкада, білмеймін осы соңғы, мысалы осы 14 елде болған кезде, менімен бірге баратын адамдарға, бизнесмендерге менің сол бизнес, өмір, ислам, білмеймін, Украина, білмеймін, қандай сұрақ болсын, менің көзқарасым қызық шығарды ойлаймын. Әйтпесе адам не үшін маған ақшасын төлейді? Өйткені мен оларға жарнама істеп отқан жоқпын ғой. Сол үшін сізге төлеуге дайын, сол үшін сіздің қыдырғаныңызды төлеуге дайын ғой қазақша айтқанда. Енді сапарды бір жол азабын жаңағы қиын деп айтып жатады ғой біздің қазақтың түсінігінде. Бір энергияңызды қалай жеткізесіз? Өзі бір Алматыдан Астанаға ұшсаң бір демалғың келеді ғой. Енді бұл бір ішкі қуаттан деп ойлаймын. Энергияңыз қалай толтырасыз керінше? Саяхатты жақсы көретініңізден жалпы түсіндік. Мысалы мен үйге келгеннен кейін барып ауырам. Үйге келем, Астанаға келем. Прям бір акасы қолым ауырып жүрген екен, қолым ауырып бастайды да, мысалы. Аяғым қақсайды, болады ғой бір. Кәдімгідей болдырғам. Ал саяхаттың барысында ол сезілмейді, өйткені ішкі қуат деген болады жаңа. Бит ана бір жиырылған не жа серппе сияқты болып тұрасың ғой, бит бір бүкіл. Сенін мысалы Эфиопияда, мысалы былтыр болған кезде Эфиопияда біз есімде 14 күн болдық, 7 самолетпен ұштық, бір елдің ішінде 125 мың адам тұрады, үлкен ел ғой, өте үлкен ел. Бәрін үлгерші, мысалы әлі есімде 3 күн тамақ ішпегенбіз. 3 күн тамақ ішуге уақыт жоқ, өйткені ол тамақ ішетін уақыттың бәрін біз графиктен сызып тастағанбыз. Оның бәрі артық уақыт деп. А енді 3 күн өмір сүру мүмкін емес қой тамақсыз. Біз қуырылған бидай сатады Эфиопиядан, андай пакетте, шан-шан пакеттің ішінде. Соны біз сумен запивать етіп жүрдік. Таксидің ішіне кірген, самолет ішіне кірген, там жейміз да, қуырылған бидайды. Жем жеген жоқ қой. Жем жеген жоқ сегенде, кәдімгі бөктік сол бидайға. 3,5 күннен кейін барып өзімізге жарайды, бола енді. Қой енді. Бір тамақ шейік деген сияқты, жыл ыстық сорпа шейік деген сияқты. Мысалы, биыл Руандада болған кезде, Руанда, Угандада 12 күн жүрдік. 12 күн тек банан жедік біз. Енді халал емес болды, сосын халал да табылды, бірақ мен на принцип қуырылған банан, бұқтырылған банан, асылған банан, короче, бананын бүкіл тойып шықтық. Сапар азабы деген кезде мүмкін осы тамақтан шығар, бірақ мен одан қиналмаймын. Мен осыдан ләззат аламын. Бір мәселе істеп айтып отыру үшін әдейі жеген жоқпын. Соны бір рахатын сезінесің, мысалы мен Мексикада жайында, білмеймін, халал харам білмедім мен, бірақ жай дәмін жеп көрдім мен жаңағы. Кактуста жүретін құрттарды, құмырсқаның баласын жедік, мысалы личинкасын жедік, ол шегірткені баяғыдан жеп жүрміз. Эфиопияда жедік, Мексикада жедік, шегірткені жақсы көремін мысалы мен. Ауылда жегем шегірткені. Қуырып жейтінбіз, папа мама ойнаған кезде майға қуыратынбыз. Ит балық жейтінбіз біз мысалы. Ит балық деген бар. Итбалық. Итбалық. Иә, балық, баханын әлі. Иә, иә, иә. Балық. Жартылай бағадыр, соны қуырып жейтініз. Енді бақалардан кешірім сұраймын. Халықаралық бақалар қауымдастығынан. Яғни, бұл да бір экспириенс қой. Мен мысалы, адам үнемі үйреншікті ісін істей берсе, үйреншікті тамағын жей берсе, оның миында жаңа нейрон пайда болмайды да бір. Шок алмайды, әсер алмайды. Мысалы, күніге манты жей берсең, күніге сол жұмысқа сол бір маршрутпен бара берсең. Отбасыңызды да осы саяхатпен асырап отырсыз ба? Асырап отырмын деп айта алмаймын. Әлі де мен саяхатты шығын категориясына қарастырамын. Шығын. Уақыт шығыны бұл. Нәпақаңыз, отбасыңыздың нәпақасы қайдан? Жоқ, басқа жұмыстар бар ғой менде. Мысалы, мен проектілер аламын. Мені бағана басында таныстырған секілді, медиа маман ретінде, мысалы, компаниялар консультациям сатып алады. Мысалы, арғымаққа жоқ екен үстінде. Тумей болсын, америкалық бренд, мысалы, Монблан, Air Astana секілді компаниялар, мысалы, менің қызметімді сатып алады. Болмаса, біз әкімдіктерге, компанияларға семинар береміз. Әлеуметтік желіні қалай жүргізу керек. Бұл баяғы біз 9 жылда бір айналысып жатқан ісіміз. Сосын жарнама. Сосын, енді айта берсе көп. Негізі істейтін жұмыс көп. Маған келетін ұсыныстың бір 20%-ын ғана үлгеріп жүрмін деп ойлаймын. Әлемнің қанша елінде болдыңыз? 51. Осы қанша ел бар әлемде?
195 ел бар негизи расмий мойындалган. Ну, ар жанда та бир 7. Бүкүл әлемди аралап чыккыңыз келет го энди сиздин шамасы түшүнгөн боюнча. Жок. Осы бир нема? Мотивация ма? Не осы бир не беретин чыгар? Биз секилди отбасылы и исламдагы адам үчүн мүмкүн эмес деп ойлойм. Өйткени кээбир элдер бар, ол элдерге баруу кадимги суицидпен тең, мисалы, Сомалиге, Цар деген республика бар, Орталык Африка республикасы. Яны ол элге баруу Энди кейбир ислам ғалымдарының пәтуасы бойынша суицидпен тең деп айтады. Өйткені сен біліп тұрсың, сені өлтіріп кету мүмкіндігі 50-де 50 екен. Екі жағдайдың бірінде сені өлтіріп кету. Болды бір ана бомба болған кезде жаңа қызыл әлде жасыл сапёрлар екеуін біреу бомба жарлады. Тура сондай елдер бар мысалы. Мысалы енді ол елдерге барған саяхатшылардың көбісі сол Орыстан, Украинадан әлде шетелден жалғыз басты. Кәне өлтіріп кетсе сұрауы жоқ адамдар болады екен. Әкесі де жоқ, шешесі де жоқ, әлде содан бас тартқан, баласы жоқ, бір аманаттайтын, әйелі жоқ, бір біреуге қалдыратын, иә? То есть өлсе өлді, мысалы. Қазақстанда өз сондай адам бар ма? Бүкіл әлемді, бүкіл жаңа 200 елді аралап шыққан. Сіз оны танисыз ба? Мүлдем ешқандай әлеуметтік желі жүргізбейтін, ешқандай жеке бір ретпен аспайтын. Google-да бір интервью бар, бұрынғы журналист 195 елде болған. Кім деген кісі? Атымда білмеймін. Серік Бейсенбеков деген секілді ме? Типа сондай бір қазақ. Іздеп көрмедіңіз ба? Танысқыңыз келмеді ме? Одан кейінгі мен білетін адам Сапар Сықақов. 130 елде болған. Атамыз 80 жастағы. Одан кейінгілер енді мен білетін 90 елде. Анатолий Цой досымыз. Одан кейінгілер уже Яков 72 ел. Жәлеп-жәлеп кете береді. Соны біз. Ең азы біз. Қазақта тағы мынандай бір ұғым бар ғой, біз ер жігіт еліне қызмет ету керек дейді ғой енді. Сіздің бір қыдырғаныңыздан елге қандай пайда бар? Вот. Пайда бар дегенсің. Ол енді Марлан ағамыздың сөзі бар ғой, мәнді іспен айналыс, немесе айналысып жүрген ісінен мән тауып ал дейді. Осы сөз маған қатты әсер етті. Сөйтіп саяхатта мен не істеп жүрмін осы саяхат? Құр қыдырыс болып кетпесін. Ертең о дүниеде де жауап береміз, бұл дүниеде де жаңағы жұртқа пайдасы болсын енді жаңағы мемлекетке салық төлейміз ба, әлде әке шешеміз де бір жаңағы әкім болсын деп туды ғой, негізі болмадық мысалы да енді үмітін ақтамадық. Сондықтан менің ойымша бұл жаңағы ең бірінші ақпарат беру деп ойлаймын. Тағы да сол Птушкин қазір соғыс болып жатыр ғой Украинада жаңағы әлемнің бас саяхатшыларының бірі Птушкин. Бір керемет видео жазды соғыс басталған кезде осы Ресей басып кірген кезде. Осы кезге шейін маған елдің бәрі айтып тұр дейді да, жаңағы сен неге үкіметке қарсы шықпайсың, неғып жаңағы талабыңды ашық білдірмейсің, саясатпен неге айналыспадың. Ол айтады да, мен анық саясатпен мен айналысамын дейді да осы соңғы 10 жылда. Өйткені мен әр барған елімде мысалы неге Люксембург дамып кетті, дамуының жолдарын көрсеттім. Бұл саясатымен немене дейді да, яғни халықты ағартумен немене, халыққа төте білім берумен немене дейді. Болмаса Швейцарияға бардым, көрсеттім. Шығып көрсеттім көздеріне. Бұлар мына себептен дамыған, жаңағы коррупционерлерін отырғызған, бұлардың жаңағы банктері прозрачный, болады ғой бір. Менің жиһадым енді тырнақшаның ішінде, әлде тырнақшасыз, менің соғысым осы болды дейді да. Сондықтан да осы сөз маған айт, жұртқа пайдалы ақпарат беру, хотя бы зиянын тигізбеу, и шабыттандыру. Мысалы біз соңғы рет Жапонияға барған кезде 19 адамды апардық, Сырымбек екеуміздің алғашқы бизнес тобы, сол кезде 9 күн жүрген кезде мақсатымыз не болды? Шабыт алсын дедік. Өйткені ол адам барлығын бизнесі бар, бірақ шабыт жетіспейді. Патологты тесу үшін бір келесі бір болады бір сұлу қызға ғашық болу, әлде бір жаңағы Эверестті бағындырам деген сияқты бір асқақ мақсаттар болады, бір шабыт беретін дүние. Соны бір Жапониядан бір көрсетуге тырыстық мысалы. Храмынан, тастар бағынан 15-ші тас тауып көр деген секілді жаңағы білмеймін Токионың бір қоқыс өртейтін заводтың ішінен мысалы да бір шабыт деген секілді. Сондықтан да менің посттарым біріншіден шабыт беру адамдарға деп ойлаймын. Қалталы адамдарға, жарайды өмірінде бәрі жақсы адамдарға, басқа адамдарға, жастарға ол білім беруді ойлаймын. Енді мынандай пікірлер бар ғой, бір Парижге бір қайта қайта барғым келеді, болмаса бір Швейцария шіркін ай деп тамсанып атады ғой. Керісінше сіздің бір қайта барғыңыз келмейтін ел бар ма? Осы елден бет аулақ дейді. Барғым келмейді дейсіз ба? Ондай ел жоқ екен, әзірге жоқ. Мен Қытайда болып көрмеген, бірақ Құдай мені Қытайға апармас екен деп тілеймін да. Мен Қытайға барғым келеді керісінше. Ішкі Қытай ондай ел жоқ па сізде? Жоқ жоқ, ондай жоқ. Мен мысалы ел барғысы келмейтін елдер керісінше мен сүйікті елдерім. Ауғанстан мен сүйікті елім,
İran men süйктөлүм я, мисалы, Инди, Үндүстан мен эң süйктөлдөрүм бири, билесиң. Кытай мен süйктөлдөм, Жапония, билем, ондай эл жок, Непал мисалы. Адам өртөгөн кезде 5 саат касында турганбыз, искеп, мисалы, Непалда, Патуши Патинат ибадатканасында. Өткөн Алла Таала бизди биздин мен миссиям адамдардын баарын мусулман кылып, немесе тек таза шариғаттан өмүр сүрөтүн элдерге баруу эмес кой, ондай менде миссия жок. Менде керисинче Алла Таала бизди улт менен улт динге түрге, тілге бөлсе, кесінше содан ләззат алу. Адамды өртеп отырып, мен мысалы содан ләззат аламын. Осы жерін қырқылап қазір етіп қазір. Жоқ, ләззат алам деген кезде мына қызықтан өмірдің контрасты болды. Мысалы, жаңағы Индияда мысалы 10 жасар жезікшелер жан-жағынан жұлмалап, шатырға сүйрегенде аграға жетер-жетпес пробкада мысалы, пробкада адамдар есігін ашып, 5 минутсын бітіріп, қайтадан келіп отырып, машина жүрмейді. Трассаның екі жағы шатырларда, кішкентай 12 жасар қыздар, жезікшілер мысалы. Одан да сен бір не аласың? Өмірдің Алла Тағала шүкір деген сияқты. Бір қызық осын көрсеткенге. Болмаса, білмеймін, жаңағы Эфиопияда жаңағы жабай тайпалар аузына жаңағы табақ салып алған, әлі әйелдердің жаңағы піштіретін Десенеш тайпасы, әлде жаңағы жаланаш бұхан үстінен жүгірткізетін Хамар тайпасының арасында жүрген кезде де керемет та, ол сол болмысы мен әдемі де. Оны өзгертіп керек емес. Оларды қалаға келіп, олардың үстіне костюм кигізіп, мысалы, үндістердің мысалы жаңағы көшеде тұрып дәрет сындыру қандай ғанибет мысалы. Қарап тұрасың сыртынан ше. Ботонды ашылып тұрады ана костюм шалбармен шығып отырады. Мысалы. То есть ол күшті ғой, то есть әлем мен мысалы саяхатқа ғашық деген кезде осындай бір дүниелерді аңсаймын. Мысалы мен өзім туған Таразыма барған кезде видео түсіремін, сторис. Мен базарға барам, ауыл берекеге. Үстімде таш кетіріп жүрген жігіттер, қолдары бір күс-күс түсірем. Баяғана шибурек бар ғой, самса бір. Бір не болады бір? Мусордың үстінде отырған бір қарға деген сияқты нәрсе түсірем. Сосын кейбір оқырмандар ренжиді. Неге сіз Таразының әдемі жерлерін түсірмейсіз? Мен айтамын, ол Таразының бір колорит дейміз ғой, бір еш қайталанбайтын бір өзгешілігі, әдемілігі. Әдемілік дегені міндетті түрде әдемі болу емес қой. Өзінше бір әдемілік осы да ғой деймін да. Ертең осын түгел орнына, ауыл берекен орнына гипермаркет салсыншы. Су жана жылтырап тұрған, жаңа лифтісі бітіп жатыр, эскалатор. Жоқ та ол, қызығы жоқ. Қарахан кесенесіне бір пластикпен тоқ жүргізген жібереміз. Иә, иә, иә. Сондықтан біз әлемде осындай бір дүниелерді іздейміз де, бір изюминка жаңа. Шетелге көшіп кетуіңіз мүмкін бе өрге? Жоқ. Неге? Құдай сақтасын, енді бір саяси иммиграция, бір климаттық миграция, Құдай сақтасын, енді Қазақстанда күн 60 градус болып кетіп, мен сондай заман келе жатыр, климаттық миграция болады да енді әлемде. Ондай болмаса, жоқ, қызықпаймын. Сыртта жүріп бір қазақ болғаныңызға ұялатын кездеріңіз болды ма? Жоқ, ондай жоқ. Бірақ енді әрине жетіспейтін түсі өте көп енді. Мәселе, біздің артықшылығымыз өте көп, конечно. Енді бай, Тараздың басына салсақ, артықшылығымыз әрине кемістігімізден өте көп. Дархандығымыз, тазалығымыз, иә, мысалы, үнділерге қарағанда әлде. Бірақ шіркін-ай, осыны біздер үйренсек, бұдан да мықты болар едік қой деп қалатын кездер көп. Ол жаңағы өркениетті елдерге барған кезде мысалы. Сырт сіздің бір қазақтығыңызды жұтып қойып жатқан жоқ па? Жұтып жатыр, иә. Өйткені мойында мен мысалы осы саяхатқа шықпай тұрып әсіре ұлтшыл адам болатынмын. Есінде шығар енді, мен 2009 жылы оппозиция болдық, иә. Жасыл ашқа мақала жазып жүрдік, осы Қазақстан төңкерек, осы деп жүрген адамбыз ғой енді. Мәселе жоқ, саяси көзқарас емес, саяхат әсер еткен жоқ. Мысалы мен Малайзияға барған кезде, Малайзияда үш ұлт тұрады, негізінен малай, тамил, қытай. Үш ұлттың қалай ауызбіршілікте өмір сүріп жатқанын көріп, мысалы мен әсіре ұлтшылдықтан бас тарттым да, мысалы. Қазақстан деген қазақтар үшін бәрі бір шаңыраққа қарап бастарын имендетіп дүнген ұйғырлар жаңағы қазақтардың туфлиін сүртіп жүрсің деген секілді бір, жоқ, ондай үстемдік жоқ. Ол ұлтшылдықтың жаман жерде сол ғой, яғни өз ұлтыңды басқадан артық көріп. Жоқ, қазақ ешкімнен артық емес, ешкімнен кем емес, артық емес. Бірақ дүнгеннен артық емес, ұйғырдан артық емес, орыстан артық емес, бірақ кем емес. Ал қалай артық көре бастайсың, сен уже фашистсің. Өйткені ұлтшылдықтың келесі асқынған формасы ол фашизм. Өйткені неміс мысалы, өзі мен жақсы көретін әлемде үш ел бар, үшеуі де фашистік режимде болды. Италия, Жапония, Германия. Яғни үшеуі де үш ұлтта, Италияда, Жапонда, немісте өзін бүкіл басқа ұлттан артық қойды да. То есть біздің әдебиетіміз артық, біздің мәдениетіміз артық, біздің өндірісіміз артық. Енді сонда не болды?
Japonya'nın üstüne atın bombası, Germania tövbesine geldi. İtalya kazır Europa'da yen ekonomikası nasar elderin biri. Ökünüşke ağıray, jalpı mesele odan demişler. Yani bu yol hiç kayda aparmaydı da, bu tupik yol. Yani Tolstoy'un keremet sözü var. Patriotizm, olca yen ahmaktın sizi degen selime bir söz var. Google'dan tavlaslar, yani ahir YouTube'dan görüyorsanız, yekin çıplak etken aşıp. Astri ulçuluk, menin yen korkatım Kazakstan'da kubulusum. Qazaqstanda bir aytib atadı qo, so oramal taqqanlardan qorqam. Har türlü adamların fikri var mı? Menin qorqatın əsri ulçuluk, alonun diagnozu əsri nadandıq. Etkeni nadandıq degen ol Daniyar Jigitbek inimiz aytpaqçı, misal tisinde 3 minut emas 1 minut juysan da sen nadansın deyt. Negizi 3 minut juu kerek. Janağı bir durus narsen özün durus emas desen sol nadandıq ya. Bolmasa jaa İslamda da bar qo. Misalı tamaq halal, bırak köp jep koysan haram bolat. То есть адал нәрсені өзің сәл артық істесең, абай айтпақшы, кезілген нәрсені шегіне шырсаң, боғы шығады дейді. Өзі сон шегін білмеуден надандықты. Яғни әсіре надандық пен әсіре ұлтшылдықтан мен мысалы қорқам, Құдай сақтасын. Сондай адам президент болмаса екен, сондай адам бизнесмен болмаса екен, білмеймін. Şama gelince onda adamlar tümünde jürüp, biz baykamasa ekendi bolayım da misal. Öreke, jakında siz bir ananızga kölük silağanınızdı kördük. Berekeldi, kuttu olsun. O kısı kölük jürgüz alama o, nege bunda şeşim qabıldadınız? Jok, jürgüz almaydı. Men mamamın sergi. Mamamın küyü de baytamızda qaysaq. Өге әкемді айтуға кемей жүрді, әге әкем бар ғой. Мамамның сергек машина деді, машина бұзылып қалған. Бұл жерде кредиттен қашу деген амал пайда болды. Бұл да жұртқа насихат болсын. Мен мысалы өмірімде кредит алмаған адаммын. Медресе оқымай жүрдім де, оқығаннан кейін де және туысқандарыма да ләжіп салдырмауға тырысам. Осыдан бір 2 ай бұрын мамайында енді ол да бір манипуляцияның түрі шығар, жаңағы бір машиналар беріп отырған қазір жұрттың бәрі таласып отырғанда 4% деген мама Жоқ, болды, все, бір ай уақыт беріңіз, мен табам деп, 7 миллионға Cobalt деген машина, енді бір мақтанатын айда машина емес. Енді мен осы жерде бір екі инсайт болсын, то есть, біріншіден мен кредиттен қашу үшін 2 миллион, 3 миллион қарыз алдық, қалған өз ақшам жарайды ол. Кәдімгі қарызсыз машина алып бердім, әйтеуір кредиттен уф деп құтылдық. Құдай сақтасын, келесі жолы мүмкін оған шамам келмей қалса, Алла Тағала мүмкін сұрауы жеңіл болған шығар, енді шамам келмей қалса. Сен тоже Нұрлан имамда қазір рұқсат беріп отырмын, сөйтіп отырмын ғой қазір. Шықап шаман жетпей тұрса ал деген секілді. Мен қаштым. Бұл бірінші амал. Екіншіден тіпті сол машина алғанда әлеуметтік желіге салған өзіне мен оны сыйлық деп айтқан жоқпын, садақа деп айттым. Егер оқысаңыздар или видеодан көрсеңіздер, мен былай айттым. Мен өмірімдегі ең қымбат садақаны бердім. Өйткені хадис бар, ең жақсы садақа бұл өзінің жақынына берген садақа деп шығады. Мысалы, үйіне берген, әйеліне, балашағына Мамана, я, содан бір, пожалуйста, мешіттің алдына бер деген секілді ғой. Мен солай түсінемін сол хадисті. Мен тапсырмын онша. Яғни, бұл сыйлық емес. Бұл мен артылғанымнан былай тағым бар еді. Ей, мә деген бір тәкаппарлығымнан емес. Бұл мен садақа ниетімен бердім. Иншалла Құдай осы садақа ретінде қабылдасын сізді. 7 миллион теңгені жа садақа ретінде бір қабылдасын сізді. Бәрін толығымен. Ана Каспийдің терминалы қабылдайды ана. Мына екі банкна банкомат мыжып тұр, қабылдамайды деген секілді. 100% қабылдасаңыз, пожалуйста деген секілді ниетпен бердім де, шын ниетім сол болды. И подачада осындай болды. Мақтану емес. Яғни акцент сыйлық емес, бұл садақа деген секілді. Сондықтан да Аллаға қабыл етсін енді. Әрине тұрмыстық қажеттілігі енді базарға барады, ана мынау. Анаңызға осы көлік беретініңізді әкеңізбен ақылдастыңыз ба? Жоқ, ақылдасқан жоқпын. Өйткені әкем енді ол анамыздың шаруасына или біздің қайтсақ нағашы жұрттың шаруасына араласпайды. И сол секілді түсінікті енді ол екеуі мама мен папам ол 86 жылдан бері 87 жылдан бері 30 қанша жылдан бері араласпайды деп айтсақ араласады, бірақ ондай деңгейде емес те, бірақ бірін-бірін планын бөлісіп бір-бірінен қарыз сұрап. Жаңа бала шақтағы травма туралы айттыңыз ғой, осы травмалардан құтылдыңыз ба жалпы? Жоқ, құтылу мүмкін емес шығар. Біріншіден қазір психологтар айтпақшы, мен проработка жасамағанмын, яғни проработка деген бар ғой қазір. Типа ішінен шығарып, жылап, шегеге тұрып, мен психотерапевтке бәрін айтып, жынданып, шашым жылып, бетім тырнап, жоқ, ондай болған жоқ. Бірақ қалыпты адам ретінде осы діни негізімізбен исламды білеміз, қандай да бір ғылымның шет жағасын білеміз.
bir krayniske, bir radikalizmge bolmasa özümdü joğaltıp almaytın çıkarmın degenge sal senim bar da, özümdü joğaltıp almaytın çıkarmın degenge. Jalpı men özüm sal suukkandı, salkınkandı adam bolgandıktan, Kuday saktasın, kanday jaman jağday bolsun, jakşı jağday bolsun, osu orta kalıptı ustap turatın çıkarmın dep oylayım men bir. 20% senim. Bir kiyali lao deymiz ba, armanşıl bop өсүүңүзге де осы әсер етті ме? Бала кездегі травмалар дейміз ба? Енді олайды. Әлгі бір ескі трактордың, комбайнның кабинасында отырып, ғарыш қашуды армандау деген. Мен бағана айттым, жалғыз бала өскендіктен, мүмкін ойнайтын ешкім болмағандықтан да шығар. Бірақ қате көшеде басқа адамдар асық ойнап жатты, мен мысалы асыққа қызықпағам. Үйде аттылмада, көкпарда, шаппарда. Мысалы, яғни Şaması bu münezden oydu mesela. Allah-u Teala bir türlü bir münez oldu, bir türlü adam oldu. Ben resmen de bir türlü adam oldum. Mesela ben tağın ertelerinden geçkişin, tavşanın üstündeki satın üstünde oturup alıp, Vladivostok'ta Moskova'a için jürüp ötetim, kartamen, 9000 kilometre mi? Kança? Bükül ağıl ucatka öletim, kazım utkaptım. O mesela Nil'den basından bastap, Victoria Kölü'nden bastap, Uganda'dağı Jeruta Tenizde için 6700 kilometrede jürüp ötetim. Tağın 9'dan, keşik 9'a için. Bir oranda oturup ben. Sırttan arasın, cınsı sekilsin, bırak. Yani kıyalıysın o da işte. Özün kıyalında cüzp baratsın, yeah. Cürp baratsın, taygan arası men degen sekilde. Ütkene köylünün daulaytın baska bir adam, bağın aytın ağam, äpkem boğan jok, bir jumısqa salındık, bırak bos vaqtın bär osılay ötti men. Bolmasa, asıqtardı alıp, jibek jip degen bolşo da, birin-birine baylap, tipa olar alpinistler. So, agorottın şetinen bastayım, tanğı 8-9'da, ayran içip ap. Кешкі 8-де агроттың келесі шетіне барамын да, сол бітіп жермен жүреді жаңа асықтар бір-біріне жіп-жіп байланған. Тип альпинистер судан өтеді, көпірден өтеді, құлап кетеді, біреу ауырып қалады деген секілді. Жорғалап. Қазір мен қарап отсам, сол ойындардың барлығы мынау менің қазір саяхатым, сол ойындар екен да. Сол ойындарды мен қайтадан ойнап жатырмын да, просто. Осы саяхат ты бір қазіргі жұмысыңыз саяхаттан тұрады ғой енді. Осыны бір қарағанға бір қыдырып жүрген сияқты, кайфовать етіп жүрген сияқты әсер береді ғой. Осының орнын бір үйде қалай толтырасыз? Кәдімгі үйіңізде. Саяхаттың орнын ба? Енді үйде жоқсыз. А. Жеңгемізге ұнамайтын шықты енді. Көлігіңіз де жоқ. Үйге қонбайсыз. Үйде болмайсыз. Жайлы адам деп ойлаймын. Және ол өзі де солай айтады негізі. Басқа әйел болған кезде шыдамайтын еді деп күледі. Шын менде әйелім өте жайлы. Екіншіден мен Қазақстанда болған кезде, Астанада болған кезде барынша үйде болуға тырысам деп шама келгенше. Өзім солай ойлаймын мен, білмеймін. Может, тағы да әйелім көздерінше олай емес шығар. Мысалы, бала шағымды өзіммен бірге алып шығамын, мысалы, екі қызым мысалы кездесуге барамын деп сұранып тұрады да, мысалы, өйткен біледі мен кездесуге барсам екеуім отырғызып қоямын, жаңа тамағын беріп қоямын, мороженое беріп қоямын. Өйткені менің қасымда бола берсін, мен иісімді сезе берсін, түрімді ұмытқамасын деген секілді. Болмаса қыздарымды алып кетемін саяхатқа. Енді былтыр мысалы Алматы, Тараз, Шымкент, Түркістан, ана ақбөкендерге апардым. Құдай ау, енді биыл да оларды да бір саяхатшылыққа баулып жүрген сияқтысың. Иә, әрқайсысының өзінің рюкзагын өзі жинап, жаңа не дейді, шаштарын өздері түйіп, жаңа саяхаттың ауыртпашылығын көре берсін деген менде бір тәрбиенің мендегі жалғыз түрі мүмкін осы саяхатпен шығар бір эффективный дейміз ғой бір мінімін мен мақтанып тұрып айтылатын тәрбиенің түрі балаға қатысты ол саяхат. Өйткені мен мысалы саяхатта жүріп оларға бір ақыл айтамын, саяхатта жүріп оларға кеңес айтамын да мысалы. Сен шүкірдендер осылай аман есен жүрсіңдер, әкелерін осылай қыдыртып жүр, кейін мен мысалы өліп қалсам мысалы басқа әкелерім болмауы мүмкін. Білмеймін ғой, неше түрлі нәрсе айтамын, қорқытамын, үркітемін, қуандырамын, бірақ саяхатта жүріп оларды жеке баулаймын да мысалы. Үйде мысалға мен кішкентай баланың видеосын бір әлеуметтікке желіге жүктегенге бір жанын қаламайтын адаммын да. Сіз бір қорықпайсыз ба, бір көз тиет деген сияқты бір ойлар келмейді ме? Қорқам. Енді бірақ бір қалай айтсақ болады, бұл енді блогерліктің бір сипаты деп айта алмаймын, бір стандарты немесе ешкім сал деп те жатқан жоқ. Бір менің ойымша осыны салған жөн болады ау деп ойлайтын кезде саламын да мысалы өткенде бір етті мүшелеп жатқаны өздерін өздері түсіріп жүр ғой. Тағы да айтамын, мен бір имам емеспін, бір тақуалығым бір 100%-ке жеткен жоқ. Қалыпты блогер ретінде және бір 3-4 жастан ары
Енді 3-4 жасқа шейін салуын мүлдем қиянат деп ойлаймын. Қазір мысалы Сүлеймен мүлдем санмаймын мысалы. Сүлеймен 2 жасқа толып қалды. 3-4 жастан асқан кезде мүмкін сәл-пәл көрсетуге болатын шығар деп ойлаймын. Бұл енді менің блогерлік көзқарасым. Дұғасын айтып, бір мақтаныш емес, бір контент мақсатында бір расмен естелік үшін, бір расмен де қызық моменттер кезінде мен мысалы, өйткені саяхат кезінде мен оны қалай жасырып қоямын мысалы, саяхаттадық бір Мысырға, жаңағы Түркияға, де басқа елге, қыздармен қызық болады да мысалы. Әйеліңізбен жиі ренжісесіз бе өреке? Жоқ. Ойланбай жауап берейін, жоқ. Өз туысқандарыңызбен сөйлесетін бір тақырыбыңыз бар ма? Ұзақ сөйлесе аласыз ба туыстарыңызбен? Бұл менің минусымды ойлаймын. Бір туысқандарыма арнайы уақыт бөліп, чатта күніге ақыл айтып, болмаса туыстарымды жиі жинаймын деп айтамаймын. Туысқан адам емеспін әзірге. Бірақ мақсатым алда. Сені мысалында деп. Мен де өзгерген Ерланды білем ғой. Туысқандық қарым-қатынасты жақсартқан дұрыс деп ойлаймын. Қайын жұртыңыз сіз бенше бір жақсы күйеу боласыз ба сіз? Жоқ, өзім ет баға бермеймін. Бірақ шама келгенше көмектесуге тырысамын. Шама келгенше. Сіздің жаңағы қиялилығыңызды, бір арманшылдығыңызды сыныптастарыңыз қалай қабылдайтын еді? Бір жиі мазақтаған шығар? Өте жақсы. Қызық болған кезде біздің Жамбыл облысы Талас ауданының ойыға алып, мен әлі күнге шейін таң қаламын. Біздің класс түгел қуынбай болды екен. Түгел қуынбай болған кезде, енді бір кесте айтамын десем, мен мысалы 7-ші класс кезде, мен режиссер болатынмын, киноға қызықты қой. Мысалы, Вавилонский башня деген өзі сериалдар болды жаңағы, Последний надежда мен, Бумажный бір бәле деген сияқты сериалдар болды жаңағы, Бумажный болды. Сол кездегі мысалы, бүкіл персонаждардың аттарының кімнің түрі соған ұқсайды, сөйтіп бәрінің атын мысалы, Изаура біреуінің аты, Марсель біреуінің аты, Габриэл. И бәріміз бір-біріміздің атымызды сөйтіп атайтынбыз. И өткен серияны, мысалы, Вавилонский башняның сериясын үлкен үзілісте қайтадан түсіреміз. Кеше жан бір-бірімен сүйістіме, сүйісі, әй болмайды. Әй құшақтасын, құшақтас деген секілді. Яғни, осыған бір арамыздан біреу кекірейіп, мыналар не істеп жатыр деген адам болған емес. Ең жақсы оқитын Жанерке деген қыздан бастап, Нұрғалиева енді былайша айтқанда адекват деген. Ең жаңа нашар оқитын атын айтпай ақ қояйын енді. Двоечник, троечник деген бәріміз бір үйдің баласы секілді. Болмаса жаңағы, мысалы мен айтам, мен 9-шы класқа шейін атым Сэма Хунг болды. Китайский городовой деген сериалда Сэма Хунг деген актер, Джигичан досы. Мен түрім вообще келмейді, ол кезде мен мүлдем арықпын. А, томпақ кісі ғой. Иә, томпақ. Ішіме мектептегі тақта сүртетін шүберектер толтырып, қарын шығарып алатынмын. Шашымды бормен сықылап, ағартатынмын, өйткені кинода шаш ағырған да кішкене. Дауысы орысша дубляжында саха ол. Иә. Это старинная китайская ваза деген сияқты. Сөйтіп сөйледім, и соған мен әбден сенгем. Кейін 9-шы класта өкіндім, сиырды күтіп алуға балаға шыққан кезде сыртқа шыққан жаңағы ауылдың әйелдері, балалар сыртында тұрады. Мама, мама, қарашы, анау Семахун келеді деп айтады. Ол кім? Яғни ана атқа жұртты сендіргенім соншалық, мен қазір кейбір ойықтағы бұрынғы інілерім мен Семахун деп айтады. Семахунға қалайсыз деп. Мысалы. Таразды бір криминал қала деп бір қалыптасып кеткен ғой, 90-шы жылдары, тем более. Бір гоп-стопқа іліндіңіз ба? Көп іліңді айтамын, бірақ іліндік. Ол қызық болды. Ол енді Таразда криминал болу енді үш түрме Тараздың ішінде. Мен жа досым жұмыс істейді сонда, жан досым. Үш түрме бір си бар. Следственный изолятор. Оңай емес ол. Қаланың ішінде үш түрме болу деген адам жындығып жүреді. Греб жинау, жаңағы үшін кім түрмеде барып келді, сол пахан болды, жа авторитет деген сияқты. Неважно, қыз зорлады ма, тау зорлады ма, әйтеуір пахан болып келсе болды. Билікті беру керек деген сияқты. И гоп-стоп болды. Әсіресе политех колледж оқып жүрген кезде, 9-шы сыныптан кейін. Мен бірақ құлыққа салатынмын. Осы білімге құлық айлаға салатынмын. Өйткені күшпен қатты мақтанамаймыз. Біреуге жұдырғыңыз тиген кез болды ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Мысалы, мен Жас Отанның мынандай несі болды. Корочкасы. Қызыл. Мүшесі деген. Соны неге осыны қолданбаймын деп ойладым да, бір күні не келе жатыр, 10 шақты жігіт отыр Таразда, гидро жақта. Сосын шақырады. Сосын тез-тез түрімді суытып, жүрісімді жылдамдатып, қастарына бардым да, шақырды ғой, сықырды. Сөйтіп жаңа әлесінен кетпей, Жас Отанның несін көрсем, корочкасын. Жігіттер, егер проблема керек болса, тауып берейін. Егер проблемаларым болса, шешіп берейін. Әлесінен кетпейді. Осыны еш жерде мен кинодан көрген жоқпын деп ойлаймын. Осы сөзді ойладым да, осындай сөз айта аламын қазір. Корочканы жылдам көрсетемін.
жасотан кызыл көп үлгүрмей калды жасотан экен билип койсо бир тобу мышты дейди эгер проблема керек болсо тауып берем эгер прям бир жерлерин кышып отса деген сыякта эгер проблемаларым бар болсо чечип берем дедим да кери бурулуп кетип калгам да али күнгө чейин ана 10 жигит не айттың жынды ма деп калды да керсен куунбай ма деген сыякта или бир жагдай болду мисалы курткамды катты сурады энди 5-6 жигит коршоп алды политех кожду алисинен кетпейт неге өйткөнү курткамды бергим келмей отур да энди ол бир 3000 теңгеге алынган куртка энди ону берсем апам уруксат сосын мен айтам эсиме түшөт уже акпарат анализ жасоо деген осу гой бул куртка окутулган дейм да бул куртканы биз бишкектин касындагы кант покровка кант деген калага барып түрк молда окутуп берген муну мен азыр чечсем аузыман ак көбүк агып бир нерсе болот дубаланган бир нерсе ошоган осуган абдан сендирем гана жигиттерге гопниктерге сосын ана жигиттер да өзүнүн сөзүн кайтамайды го энди алуу керек го уже сосын мени да ана сөзгө сендирип койгон бир кезде айтат да давай биз алайык мына куртканы бирок онун ордуна сен мына куртканы ал дейт да ана кожный куртка берет мисалы кымбат анадан и маган жараспайды энди мага понятно сол кожный куртканы мен 3 күн кийип жүрдүм унайды энди анау күчтүү куртка 3 күндөн кийин алиги айтайын дегеним караңыздарчы самовнушение деген кандай 3 күндөн кийин жанагы мен курткамды алган жигит биледи го мен кай группада окуйдум кай класста аудиторияда пожалуйста ана куртканы алып кетчи дейт да 3 күн болду дейт сени таппай койдум үстүм кышып өртүп жана сен окутулган деп айткам го жанагы не кылат жана сен үстүнө абдан иши мен былай айткам го өтүрүктү бергем го мени дубалаган кезде биз ваннанын ичине 2 кара койду союп 2 кара койдун канын ваннага толтуруп сол ваннага мен шомулгам сүйтүп барып жанагы үстүмдөгү нени алган энергияны сүйтүп барып анан нени окуткам деген кадимги страшный история айткам го кадимги стори теллинг барчы э сенбөө мүмкүн эмес да анаган сонда ана окуя сөз әсер еткен анаған мен таппай қалған ғой енді мен аудиторияда ауысып жүремін мен сол кезде сотка жоқ 3 күн бойы үстім қышып бөртіп пожалуйста алшы дейді да куртканы берші жарайды енді қап әлсіз ғана қарсылық бар деп алдыңыз ғой білім мен қулықпен айла дейді қулық емес дұрыс емес айламен осындай дүниелерден қашып жүрдім сіз бір ерлан қарин сияқты саяси лауазымды кісілермен де араласасыз ғой иә ол кісілердің шарапатын көрдіңіз ба көрдім иә ұлттық кеңеске мүше болдым мүмкін сол ұлттық кеңестің арқасында да мүше болғаным үшін де ерен еңбегі үшін деген медальдарын яғни мемлекеттен бір алған бір плюшка дейміз ғой орыс тілімен айтқанда бір сый сияпат есептейтін болсақ иә ерлан ағам маған 12 жылдың ішінде көп көмек тиді ал менің оған көмегім тиді деп айта алмаймын енді бір керемет мен ойымша осы ағаларыңмен бір таныстыр деп қолқа салатындар көп па сізге негізі көп шыны керек бірақ мен 99% өтінішті айтпаймын өйткені өзім де біреуге өтініш айтуға олақ адаммын және өкінішке орай 99% өтініштің көбісі ыңғайсыз өтініштер жұмысқа аға демекші бір мұхамеджан тазабек бекболат тілеухандармен де бір жақын қарым қатынаста екеніңізді білеміз иә ол кісілермен ше хабарласып тұрасыз ба иә хабарласып тұрамыз енді ол кісілер білмеймін оны аға дегеннен де жақын тіпті әкенің рөліне жақындатпай ақ қояйын бір аға мен әкенің ортасындағы рөлдерге қоятын едім деп ойлаймын өйткені мен тағы да әкемді кемсіткен емес бірақ әкемнен естімеген ақыл немесе әкемнен көрмеген жақсылықты тіпті сол ағаларымнан көрдім да мысалы мен тіпті мұхаммед жаңағы байланыстым мысалы сол ақай сол қолмен тамақ жеуді 22 жыл жүрсем бұл кісінің бір 2 кеңесінен кейін қалай оң қолға ауысқаным білмеймін айта берсе енді құдай ау біз мемлекетшілік санада ауысуымыз білмеймін енді ол тіпті анау некемізді қиғанына шейін мұхаммед жаңағы қиған болатын айта берсе көп енді оның біздің өмірімізге әсері ұшан теңіз болды деп ойлаймын сізге бір әсер еткен тағы бір ағаларыңыздың бірі қателеспесем сізді бір таразда жүрген жеріңізден бір провинцияда жүрген жеріңізден алматыға алдырған дәурен қуат болса керек иә иә ол кісімен ше бір байланысыңыз қалай өкінішке қарай қатты байланыспаймыз өйткені тағы да мен ол журналистика сферасынан кетіп қалдым ғой егер мысалы оның үстіне алматыда тұрсам ол кісі алматыда мен астанада оның үстіне журналистикада емеспін және дәл қазір мен араласып жүрген ортамда ол кісі жоқ мысалы бизнесмендер медиа мамандар инфобизнесмендер жаңағы инфлюенсерлер пиарщиктердің ортасында ол кісі жоқ қой ол кісіні табу үшін қазақ әдебиетінің редакциясына бару керек немесе үйіне бару керек та ондай мүмкіндік өкінішке қарай аз менде әйтпесе с удовольствием орысша айтқан кезде әңгімелесер едім өйткені ол кісі енді теңіз ғой енді әңгімесі де басқасы бір ортамен араласуыңыз керісінше бір
екінші ортамен араласуға зиян тигізбей ме? Әр түрлі орталарда боласыз ғой. Зиян тигізбейді деп ойлаймын. Тағы да адамдарды дұрыс таңдасам. Мысалы мен жа саяси истеблишментпен аралассам да бизнесмендермен, жа білмеймін, жа пиарщиктермен, журналистермен білмеймін. Өзімнің қазіргі кәсіби, адами, жеке мақсаттарыма сай болса, дәл қазіргі мен өмір жолымда ол адамдар маған керек те, мысалы. Ол адамдар маған араласу маған керек. Өрекем, мен бір қысқа сұрақтар қойсам, сіз бір қысқа жауап беріп көрсеңіз. Сіз үнді киносын көресіз, бір классика тыңдап жүресіз ғой. Ал ұлттық өнерше бір айтысты көресіз ба сіз? Айтыс өкінішке қарай көрмейді екен. Қазір. Медресе көрген адамсыз ғой, бір одан қазір не қалды сізде? Ол сол медреседе қалған дүние әлі сол азық болып келе жатыр ғой, шыны керек. Одан кейін діни білім жетілдірген жоқпын. Бірақ именно 7-ші класта мен жиі айтам. 7-ші класта медресе оқығаным үлкен өмірімдегі жетістікті ойлаймын. Ерте емес, кеш емес, дәл переходный возрастта қыздармен велосипед жүрген кезде медресе оқығанымыз көп жамандықтың алдын алды деп ойлаймын. Уағыз тыңдайсыз ба сіз? Иә, тыңдаймын. Кімдерді тыңдайсыз? Любимчиктерімді айтайын ба? Ерлан Ахатаев, ол кісі қазір. Қазіргі хит, ну, мен үшін трендте тұрған. Иә, Ерлан Ахатаев. Басқа адамдардың әуезі, кейбірі ұнамайды әлде басқасы. Сізді бір инфо бизнесмен десе бола ма? Жоқ. Өйткені менің курсым жоқ әлі, кітабым жоқ. Туған ауылыңызға бір қандай жақсылық жасадыңыз? Қай бір жылы ең үздік оқушыға деп бір 20 мың теңге атаған мен. Жоқ, өздері сұрап алды, мен не айтам, менде ондай ой жоқ, енді бір қалтамда 20 мың теңге бар десем, ой, керемет деді. Сол қызық болды бірақ. Сөйтіп ең үздік оқушыға береді деген кезде ең үздік директор деп директорға бердім. Бір қызық болған, ошым. Ең үздік директор деген кезде басқа директор жоқ қой ауылда. Ну, білмеймін, ошым ол 20 мың теңге жетпеді сол. Содан кейін бір бірақ енді қазір Данияр Жігітбек қазір кітаппен ауылға ма бір керемет жобалар жасап жатыр. Иә, иә. Сол сонымен иншалла ойғаулың кітапханасына, мектептің кітапханасына сол өзім қамтамасыз ететін шығармын бұйырса. Сіз өміріңізде жеп көрген бір ең жиіркенішті тамақ не? Прям бір жоқ, ондай жоқ. Құрт шығар мүмкін. Құрт. Сіздің ең жақын досыңыз кім? Ең жақын досым айта алмаймын. Бәрі прям бір сырымды айтып, бір егіліп, ондай бір жақындықтағы адам қалмады деп ойлаймын. Ол да дұрыс шығар бір жағынан. Қалған бәрі бір дистанцияда мысалы. Ол сен, мысалы, Мұрат, Рахат жан дос болсын. Атеист достарыңыз бар ма? Атеист, атеист, атеист бар. Дос деп айтуға келмейді, достықтан сәл алыс тұрған адамдар. Араласам, точнее. Сіздің бір комплексіңіз бар ма? Біреу егер айтпаса, өркен сен сырт негізі осындай ма, біреу өзім еске түсірмеймін шыны керек. Осыны ойланған негізі осы сұраққа. Өреке, сіз неге дайынсыз? Қандай мағынада неге дайынсыз? Бәрі всегда готов. Жақсы. Керісінше, неге дайын емессіз сіз? Өлімге дайын емеспін әзірге, шынымды айтайын. Өйткені үнемі ұшақта ұшып жүрміз ғой, үнемі құйрығым жауыр болды шыны керек, отыруым келмейді. Кезе. Өлімге дайын емеспін ойлаймын. Екіншіден енді дұға бар ғой, пәмір сасам дұғалары, өзі дұғалардағы жаман сипаттағы дүниенің бәрінен дайын емеспін ойлаймын. Ол ерте қартаю, қатты қаусап қартаю, мезгілсіз мертігу, иә. Мүгедек болып қалу, Құдай сақтасын. Бала шағаның көз алдында қайтыс болу деген секілді дүниелер бар ғой, қысқасы. Кез келген адам қорқатын дүниенің бәрінен мен де қорқам. И оған мен анық дайын емеспін. Дайын болу да мүмкін емес шығар, өйткені сол исламда айтылады ғой, ол сынақты өздерін сұрап алмаңдар дейді де, мен мықтымын, ал Алла Тағала жіберші деген сияқты болмайды, Құдай сақтасын ондай. Сіз үшін бір ең қымбат адам кім? Бірінші кезекте анам. Анам өйткені мені тағы да айтамын, жалғыз тәрбиеледі. Мен үшін тұрмысқа да шықпады қанша жыл, бүкіл барын берді. Әлі де сондай сезімде, көңілде. Әкемді жақсы көремін. Жүрегіңізде бір жара көп па сіздің? Жоқ, ондай деңгейде емеспін. Өлімнен қорқасыз ба сонда? Иә, конечно. Неге қорқасыз? Бірінші дайын емеспін. Келетін анық қой, бірақ енді
Şirginay bir 195 елдин баарын аралап энди бир. Ал өмүрдө бир катты корккан кезиңиз болду ма? Жок. Ондай болгон жок. Сиз сагынатын адамдар барбы? Сагынатын адамдар бар. Натын атамак койом, бирок бар. Сизди сагынатын адамдар көп деп ойлойсузбу? Жок. Сагынатын дегенде сагындыртпауга тырысам мен. Мисалы, мамам өзү мен бир 2 аптада барып турам, Алматы Алма таразда болса да, мисал да. Шама келгенче сагындыртпауга тырсам. Өрөкө сиздин бир кабыл болатын бир дуаңыз болсо, Кудайдан не сурайтын эдиңиз? Эл аман жүрүп тынч болсо, ул эн универсалдык дуа, айткан элдин ичинде биз де барбыз, сиз де барсыз деген секилди. Я. Өмүрүңүздүн соңгу 1 саатты калса, аны неге жумсайтын эдиңиз? Намазга, дуага, истигфар дейбиз го, жана кеширимге. Басқа не қалады бір сағатқа? Yeah. И талайға ма дейді? Енді хадиске сүйеніп жақ. Сіз дүниеден өткен соң, енді Алла өміріңіз ұзақ қысын, 190 елді аралап кеттіңіз. Адамдар сізді қалай еске алғанын қалайтын едіңіз? Жақсы адам, өркен жақсы адам болып еді. Өркен осы бір шаршамайтын еді. Сіз маған қазір адамдар қандай епитет айтады. Өркен үнемі жұрттың ортасында да өркен үнемі жаңағы белсенді де шаршамайтын еді деген сияқты бір дүниені қалайтын секілді нәпсім мен кеткеннен кейін де бір. Өреке, менің бір дәстүрім бар еді, бірнеше сурет көрсетсем сізге, соған қарап бір ойыңызды айтсаңыз, суреттерге қарап. Сонымен өз әңгімемізді бітетін шығар. Бұл кісі менің ең құрметті адамдарым бірі. Батыр. Мен үшін ассоциация Батыр. Өйткені бұл кісінің бес ерлігі бар. Мен айтпақ қойын. Желтоқсан, қазақ тілі, Арал. Расымен де Батыр кісі. Ақындықтан, ақыннан бұрын Батыр. Респект. Ойбай, Динар әпке, Динар әпке. Мен тоже өте қатты құрметтейді адамдар. Әрине көп пікірмен келіспеймін. Кейбір киім үлгісіне. Бұл кісіні былтыр туған күнде әзілдеп жатырмын ғой. Бір күні Шамил Алюдинов пен ораза жайлы эфир құрып, ертеңіне бикинимен Дубайда жүруі мүмкін деп, ол жүруі мүмкін емес, солай болды да. Бір рет мысал да. Яғни әңгіме жоқ, өмір сүру стилі өзі біледі, бірақ боксының энергиясы, боксының белсенділігі, боксының кәдімгі жыртқыштығы тура жақсы, осы сөздің жақсы мағынасында. Мысалы, маған үлгі. Динар апке маған үлгі. Үлгі. Сәтжан. Бұл мен алғашқы инвестициям, бизнестегі деп айтпақ қой, инвестициядағы алғашқы инвестициям. 10 миллион кетті деп па? Ақшасын уже, я, ақшасын уже әкеп қойды, плюс пайдасын әкеп жатыр. Көлсай, өр орда деген глэмпинг. Көлсай Намат Сырымбеган қонақ үйінде. Мен бір күн түнедім мұнда. Иә, 60 мың теңге. Хабиб, бұл енді жаңа заманның Мұхаммед Алиі және соған тырысып жүр. Ұнайды сөзі. Образы, айтпесе мен MMA-ді өмірімде көрмегенмін, көруге де ешқашан бармайтын шығармын шыны керек арнайы. Бірақ образы ұнайды, мағарес. Азаматтығы. Тағы бір екі сурет қалды. Әмірхан Балқыбек, ол кісі. Вот жаңағы сұрақ қойдыңыз ғой, сағынатын адамдарыңыз бар ма деген секілді. Вот Әмірхан ағаны сағынатын, өйткені бұл кісіні Марха жеңгеміздің қолынан талай шай іште қарамысы болушеді, ол да бір орындықта алып отырушеді, ол да адам сияқты. Бұл кісі енді үйінде жатып талай кітап оқығанына куәміз, бізді Гулянда деген кітап дүкені бар, Алматыда соған ертіп апарып талай кітапты көрсеткен. Жалпы осы кітап оқуға қайтадан үйреткен адам енді бастауыш сыныптан кейін, понятно, ол андай деңгейде, былай саналы түрде кітап оқуға қайтадан үйреткен адам Әмірхан Балқыбек ағамыз, марқұм. Вот осы кісіні сағынамын шын мәнінде, әңгімесін жалпы осы кісімен өткізген сәттерді сағынамыз 2009 жылы. Соңғы бір суретім қалды, қайда кетті? Ұлы жазысты. Бір керемет бір не туғызбайды мені. Мен мүлдем трайбалист емеспін. Тырысып көрдім трайбалист болуға. Осы наймандар сияқты, семейліктер күшті бірігіп жатады, ақтаулықтар, адайлар күшті бірігіп жатады, бірін-бірін әдемі, бір әдемі күні деші ол, бір ұйымшылдығы бір. Ол жаман манасын емес. Мен бір тырысып көрдім, менен бір жақсы трайбалист әлі шықпады менің кемшілігім. Ысты деген кезде мысалы бізде Қонаевпен мақтанып жатады мысалы, мен қатты мақтанбайды екен дегенмін де мысалы. Қонаев ой, біздің атамыз деп айқайламайды екен әр удобный жерде. Я, ол менің бір, мен бұл таңдаған жоқпын ысты болуды. Қазақ болып та таңдаған жоқпын. Я, ол факты, это данность орысша айтқанда болды.
Рахмет, Өрке. Осылай ашылып, уақыт бөлгеніңізге. Yeah. Бір сағат деп келісіп, екі сағатта жаздық па? Екі сағатқа сәл жетпепті. Yeah, көп рахмет. 40 минуттай. Сіңізге табыс, өміріңізге береке тілейміз. Алла разы болсын. Бүгінгі әңгімеден түйген қандай да бір ой немесе инсайт болса, соны кім жақсылап жеткізіп комментарий жазса, білем, өзінің форматында, соған мен атымнан сыйлық болсын. Ну, бір 25-30 мың теңгенің көлемінде. Қалай болды сізге сұхбат? Жақсы, я. Енді айтыр ана адам талай адамға сұхбат бердіңіз. Естеліктерін айтса, іші болса бір ыза болып қалады ғой. Соған мүмкіндік бергенде рахмет. Енді біреу бұны көрсе екен, лайк басып, комментарий жазып беріңіздер деп.